Қайырлы қымбат көрермен, бірге Алтернасында Алтай таңы бағдарламасы арайлап атқан ақтаңдарыңызға тек қана бақыт, шаттық және де қуаныш әкелетінікпен бүгінгі хабарымызды бастаймыз. Қайырлы таң, қазақ елі, қалайсыздар? Бүгінгі күндеріңіз тек қана жағымды жаңалықтарға және де жаңа мүмкіндіктерге толы болсын деген келеді. Қымбат көрермен, бүгінгі тек қана жақсылыққа, жағымды жаңалықтарға толы болсын. Енді бізде әрине күнтізбеде, 11-ші қазан, қасиетті жұма күні. Жұма күні тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын, бүгін күн тек қана жақсылыққа, жағым жаңалықтарға жалпы ең бір ерекше қуанышты күн болсын деген тілек бар, иә, өзім үшін өте жақсы көремін жалпы жұманы, иә. Жұмыс аптасының соңы болғаннан кейін ерекше бір сезімдер билейді десең, көңілімді, санамды, өйткені алдағы келе жатқан екі күн демалыс бар, соларға қатты дайындаламын. Жаңағы дүйсенбіден бастап жұманы ойлап жүретін адам. Қалай ғана екі күн ұйықтаймын деп ойлап жүресің ба? Иә, қалай. Мен жалпы ұйықтаудан кәсіби ұйықтаймын, одан кейін білесің не жоқ. Кандидат мастер спорта болу. Жоқ, халықаралық дәрежедегі мастер спорта. Спорт шебері дегендей атағым бар, қалжың әрине. Yeah. Дегенмен де шынымен де жалпы мен ойлаймын қазіргі күз мезгілінде енді адамдардың көбісінің көңілі сондай шығар. Бір демалыс жақындаған кезде күз мезгілінде жаңағы бір демалыстан гөрі үйде жатып, жаңағы бір жаққа шығып қалғаннан гөрі жаңағы үйде тыныш қана теледидарыңыз қосып алып, жаңағы тәтті дәмді тамағыңызды алып алып кино көріп жатқанды көбірек ойлайтын секілді, иә. Дегенмен де осы апта кішкене күн жылы, иә. Алдыңғы қарағанда күн жылы, ауа райы қолайлы болып тұр және де так будет тағы бір ерекше, иә, негізі қазан айы аса сондай бір керемет жылы ауа райы деп айту өте қиын, иә. Бізде өйткені білесіздер, қазан басталып өзі қазанның ортасына келгенге күн суытып ауа райы бұзылып жаңағы қыстың бір лебі ызғары сезіледі, тіпті қараша айында қар жауып кететін де кездер де болған, қазанда да қар жауған кездерді көргенбіз деген секілді. Сондықтан мен ойлаймын, бұл бір жақсы мүмкіндік, иә, барынша белсенді күздің әдемілігін сезініп демалып осындай жақсы көңіл күйде жүретіндей деген секілді. Білмеймін, мен үшін жұма болсын, қандай күн болсын, мен дүйсенбі болсын, маған таңертең тұру өте қиынға соғады. Жұма әсіресе, иә. Күзді әсіресе бар ғой, ана қысқа жақындаған сайын таңертең тұра алмайды екенсің. Мен жалпы осы нәрсеге байланысты бір мақала оқыған болатын, біраз болып қалды негізі. Мына біз неге дүйсенбі күні ерте тұра алмаймыз деген секілді. Енді мен ойлаймын, бұл тек қана сіз бен бізді емес, жалпы адамдардың енді 80-90% бар әдет шығар, иә. Өйткені күнделікті мысалы, иә, жұмыс барысында тұрып жүресіз де сәл сол дүйсенбіге келген кезде ұйқыңыз біраз ашылмай, дүйсенбі ауыр күн емес, бір ауырлық әкелетін күн болып сезіледі ғой. Оның барлығы сол біздің сенбі жексенбідегі ұйқымызға байланысты екен. Енді қалай ұйықтаймыз солай, иә. Ағза жаңа күнделікті мысалы сол дүйсенбіден бастадық қой, жаңағы дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма күні бір қалыпты жұмыс істейді, иә. Таңертең мысалы жұмысыңыз сағат 9-да болса, сіз 6-да тұруыңыз керек, жаңағы сол секілді ертерек жату керек деп ойлап жүр, өйткені ертең жұмыс істеп, ал сенбі жексенбі ғой, бізде кішкене еркіндік бар, иә. Жаңағы мысалы жайрақ тұрамыз, жайрақ жатамыз, содан кейін жаңағы ағза сол екі күннің ішінде бүкіл режимін бұзып алады екен. Күн тәртібін дейікші, былайша айтқанда сол бұзып алады да қайтадан қалпына келу қиынға соғады екен дүйсенбі күні, өйткені сол дүйсенбі ауырлық етеді, одан кейін байқасаңыз ақырындап ақырындап қайтадан жеңілдей бастайды жұмаға қарай, иә. Содан қайтадан бастайды, яғни осы процесс. Сондықтан мамандар кеңес береді екен, негізі сенбі жексенбінің өзінде де сол ерте 6-да тұруға. Бірақ енді әрине ол, иә, ешкімнің бір одан да дүйсенбі күні әрең тұра салайын деген секілді, бірақ енді мамандардың сондай бір пікірі бар екен, яғни ерте тұрған адам күнделікті ол ешқашан жаңағы таңертең тұрғанда қиындық сезіміне былайша айтқанда берілмейді екен. Білмеймін, мен деген жай күнді әрең тұрып жүрсем, сонда мен сенбі мен жексенбі күні ұйықтаудың орнына ерте тұра салу керек па, жоқ? Сонда, бірақ енді ондай болып тұр, бірақ мысалы менде мынандай болады, жаңағы айтамыз ғой, сенбі жексенбі ұйықтаймын демаламын, бірақ үнемі ерте тұрып аламын. Бірақ та, иә, негізі ағза үйреніп қалады ғой ол. Сол бір жаман ерте тұруда. Мысалы менде де сондай болады, егер үзбей мысалы екі жұма үзбей сағат 7-6-да тұрсам, мен сенбі жексенбі күні де сағат 6-7-де тұрып қоямын, оянып қоямын. Енді тұрып қоямын деп айта алмаймын, бірақ та оянып қоямын. Оянып жатамын, иә. Сергек жүресіз, иә, шынымен бірде оянып алып сергектік пайда болады жаңағы. Бұл енді өзі жаңағы ағзаның мына биологиялық сағаты деп айтамыз ғой, жаңағы нақты белгілі бір уақытқа үйрену. Сондықтан мен айтар едім, бұл нәрсенің дұрыс жағы да бар, енді өзіңіздің керек артысы да бар, иә. Бірақ та енді ең оңай тәсіл, мен ойлаймын, ерте жату үшін, тұру үшін ерте жату керек шығар, иә. Бірақ та ол енді телефондар қазіргі, иә, деген сияқты. Қазіргі кезеңде, бірақ та кейде жұмыстар да көп болып кетеді, сағат мысалы 10-да ұйықтау мүмкін емес. Ондай да бар,
Енді жалпы адам өзінің күн тәртібін реттеп алатын болса, қымбатты көрумен жалпы қандай күн болмасын, қандай кезең болмасын, өзіңізді жақсы сергек сезініп жүруге мүмкіндік бар. Сонымен қатар тағы бір тамаша дүние бұл әрине таңғы жаттығу, иә? Таңертең ұйқыңыздан тұрасыз, таңғы жаттығуыңызды жасайсыз, 5-10 минут болды. Күн ұзақ сергек жүресіз, көңіліңіз көтеріңкі, бойыңызға қан жүгіріп тұр, күш-қуат деген толып тұр. Біз жасамаймыз, сіздер жасаңыздар. Иә, біз үшін қымбатты көрермен, сіздер жасаңыздар, назарларыңызға таңғы жаттығу айдары. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Егер дене бітімдеріңіз әдемі болған қаласаңыздар, бізбен бірге таңғы жаттығуды бастайық. Құрметті көрермендеріміз, бүгін біз сондай керемет бір тақырыпты қозғалдық деп тұрмыз. Ол бізде спорт. Спорт ол біздің өміріміз. Иә, Мирас, өзің спортпен шұғылданасың ба? Жоқ. Жоқ, Мирас шұғылданмайды. Кесіп айтсаң, құрметті көрермен, жалпы шынымен де бүгінгі біздің бағдарламаның тақырыбын деп бір ерекше деп айтуға қиын, бірақ та әрқайсымыздың өмірімізде орын алатындығы белгілі, иә? Қазір күз мезгілі, иммунитет, әлсірейді, күш-қуат, азаяды, әртүрлі вирустық инфекциялар өте көп кезеңде адамның ең маңызды дүниесі, бұның ойлаймын, бұл әрине денсаулыққа қарау керек, иә? Денсаулықты нығайтудың әртүрлі амал тәсілдері бар, салауатты өмір салтын ұстану, дұрыс тамақтану, қалыпты ұйқы, көтеріңкі көңіл күй деме және де дәл осының барлығын бір нәрсе арнаға тоғыстыратын тамаша дүние бұл әрине спорт, иә? Спорт бақытқа бастар жол. Бүгінгі біздің тақырып өте бір тамаша дүние туралы айтатын шығармыз деп ойлаймын, иә? Өшкен жа сайтыңыз ғой, спортпен айналысасың ба деген сұрақ өте бір анандай ұнады маған. Сұрақ ұнады. Өйткені жоқ, айналыспаймын деп айтасың, мысалы айналысады ғой адамдар, негізі соны жақсы көріп айналысатын қаншама адам бар. Таңертең ерте тұрып жүгіретін адамдар бар, иә, мысалы таңғы жаттығу жасайтын адамдар бар, таңғы ас ішетін адамдар бар. Мысалы оның барлығы өмір бойы деген құштарлық қой, негізі мен ойлаймын өз басым, негізі, иә, тұрақты түрде айналысу. Бір екі рет спортқа барып келіп спортпен айналысу деген ол мүлдем басқа дүние. Менің түсінігімде бұл сіз күнделікті жаңағы осы спортқа күнделікті дегенде енді
Анда-санда емес. Жоқ, ана өмір бойымыз, бір анда-санда бір. Есіңізге түскенде емес, жалпылама. Салауатты өмір салтын, спортты сирек ету деген нәрсе бар ғой. Тұрақты түрде айналысу менің түсінігім. Мен өзім үшін, мысалы, жеке жұма күнін айтсақ, өзім үшін таңертең ерте сағат 6-да тұрып, жиналып, киініп, киімді үтіктеп, дайындап, студияға жүгіру деген өзі спорт мен үшін жұма күні бар ғой. Эфирден қалып қоймайын, тез деп жүгірем ғой. Сол үшін сол бір күн ба? Аптасына бір күн сізде спорт. Аптасына бір күн мен үшін спорт күні, иә. Жоқ, негізінде иә, бұның өзі қимыл белсенділігі ғой. Жаңа біз үнемі айтамыз, әсіресе мына кеңседе отыратын, компьютер алдында жұмыс істейтін жандар үшін ол өте маңызды дүние, өйткені қимыл қозғалсаз дене белсенділігі жоқ. Бұның барлығы әртүрлі дертке алып келетіндігі бар, жаңағы біз білетін түрлері, мысалы артық салмақтың қосылуы, омыртқа жотасының бұзылуы, көздің көру қабілетінің төмендеуі деген секілді бір дүниелер бар. Аның ар жағында иә, адамның енді әр кімнің ағзасы әртүрлі қабылдайды ғой. Көздің көру қабілетін бар ғой, бірінші орынға қойшамыз. Негізі де ол қазіргі таңда енді мен ойлаймын, кең етек жайып кеткен көп адамдар да бар деп секілді. Сол телефон, сол компьютердің кеселі деп толығымен айтуға болады. Бұрындары бәлкім осыдан бір 5-6 жыл бұрын, бәлкім бір 10 жыл бұрын адамдар әл күмәнмен қарауы мүмкін еді. Ал қазір енді шынымен де бұл нәрсенің нақты осыдан екендігін айтуға толық негізі бар секілді. Өйткені 24-7 біздің қолымыздан телефон түспейді. Ол тіпті жұмысқа да қатысты емес қой. Мысалы иә, жарайды, жұмыс істесеңіз бір бөлек, жұмыстан бір бөлек жаңағы уақытыңызды өткізу. Телефонда жатасыз, ананы көресіз, мынаны көресіз, білімді аласыз, оқисыз да деген секілді. Сондықтан мен ойлаймын, өміріміздің айнымас бөлшегіне арналғаннан кейін оны бөліп жарау мүмкін емес, бірақ дегенмен де соның кесірінен осындай бір дүниелердің болып жатқандығы да жасырын емес. Иә, өзім кейде бар ғой, иә, телефон туралы ұмытып кетемін де. Бір жерде жатады, соны көп жұмыстарды бітіріп аламын, тез анан барып істегелем, мынаны барып істегелем деп жүрем. Содан кейін бір заманда телефоным қайда деп есіме түсіп кетеді ше. Содан кейін блин, неге есіме түсті деп бір талай жұмыс қыдырып тастадым ғой деп жап жақсы жүрдім, иә, мына қайда мына телефон есіме түсті деп. Соны телефонды аласың, жұмыстың жартысы істелінбей қалып қояды солай, или ертеңге қалып қояды. Біздікі норма ғой, ол жарайды ертең істей саламын деген үйдеге болмайды. Істейтін шаруалардың бәрін қазір немесе бүгін істеп тастау керек, ертеңге қалдырмай ақ. Тіпті жаңа ғасыр дейміз ғой, қазір жаңа ғасыр адамдарына арналған мына фабинг деген термин бар екен. Қандай фабинг? Фабинг фаберлер деп айтады, яғни үнемі телефонмен жүретін адамдар. Тамақ ішсе де қайда жүрсе де телефонын тастамайды. Тәуелділік. Сонда адамдар қызық ше, иә, телефонмен ұйықта, телефонмен тамақ ішеді, звондасаң телефон алмайды ше. Ондай адамдар бар, иә. Осындай адамдарға өте мен таңғаламын. Өзім сондаймын. Әсіресе мына иә, қыз келіншектерде сондай бір не бар, иә, дағды бар. Мен өзім әйелімде сондаймын, мысалы шынымен де кейде болады да звонда дейді, бірне бір жерге мысалы дүкенге қойып береді да, мысалы дүкеннен бірден алып қойшы, мен не керегін айтамын дейді да, ал дүкенге барып алып ала алсаңшы телефон, иә, звондайсың. Енді бірақ мен білмеймін, нақты сол қоңырау шалған кезде ол бірдеңе істеп жүреді. Үнемі сол тек қана сондай емес, сондай бір моменттер болып тұрады енді. Сол қызық та, бірақ мен сол кезде кейде ұрсатын, сен енді жалпы ер азаматтардың көбінде солай шығар, телефон саған не үшін керек, мен ойныңа іліп жүре алмасаң деген секілді бір реніштер болады. Енді бұның өзі бұл сол бір адамның тәуелділігінің бір бейнесі шығар негізінде, иә. Біз жаңағы керегі жоқ кезде қолданамыз да, нақты керек қажет кезінде бұның пайдасын көрмейтініміз тағы бар. Қымбатты көрермен, дәл қазір назарларыңызға бүгінгі арналған болжам айдарын ұсынамыз. Тоқта, егер сіз ас үйіңізді жайнатып қойғыңыз келсе, сақтау контейнерлеріне назар аударыңыз. Жарма, ұн, қант, тағы да басқа пакеттерден қарапайым бірдей контейнерлерге салып қойсаңыз, сіздің ас үйдегі сөрелеріңіз жинақы тұратын болады. Овны. Сегодня овнам стоит быть готовыми к трудному разговору, особенно если они рождены в середине апреля. Торпақ, өзіңіз үшін қажет кішігірім чек парақтар құрыңыз. Онда алдағы күнге не аптаға қойылған жоспарларыңызды тізіңіз. Бұл сізге бос уақытыңызды тиімді өткізуге мүмкіндік береді. Бүгін физикалық белсенділік үшін аса ыңғайлы күн емес. Шаршап, жарақат алу қаупі бар. Тельцы. В этот день тельцов способны из-под воль выводить из себя мелочи. Возможно, обрывы связи, бесплодные совещания, ошибки в договорах или критические недочеты, заводящие работу в тупик. Егіздер.
Егер сіз қандай да бір романтикалық дәстүрді бастағыңыз келсе, бүгін бұл үшін ең жақсы күн. Серіктесіңіз сіздің бастамаңызды қолдауы әбден мүмкін. Күмәнді мәмілелер жасамасаңыз, қаржылық жағдайыңызды тез жақсартуға тырыспаңыз. Шығындарды азайтыңыз. Близнецы. Внимание близнецов в течение дня способен удерживать некий критический вопрос. Их может ждать неприятный разговор, нежелательное известие или обидное открытие. Шаян. Күн жағымды сәттерге толы болмақ. Егер сіз шағын мереке ұйымдастыруды жоспарласаңыз, достарыңызға қоңырау шалыңыз. Профиліңізді мүмкіндігінше толықтырып отырыңыз. Дәл сол жерде сізге пайдалы ұсыныс алу мүмкіндігі жоғары. Раки. Ракам стоит помнить, что этот день создает не лучшие условия для поиска взаимопонимания. Арыстан. Балалармен қарым-қатынас жасаудағы ең маңыздысы сенім. Егер балаларыңыз болса, оларға көп ұрыспаңыз. Ал олар әлдебір қылығын үшін кешірім сұраса, кешіріп, мейіріммен қараңыз. Таза ауада көбірек жүріңіз. Бұл сіздің денсаулығыңызға өте жақсы әсер етеді. Львы. Этот день может запомниться львам неприятными встречами, нежелательными новостями, неудачными поездками и сложностями взаимопонимания в мелочах. Бикеш. Бүгін ойыңызды жинақ ұстағаныңыз абзал. Әсіресе қолыңыздағы заттарға мұқият болыңыз. Кілт сияқты ұсақ түйек затты жоғалтып алу қаупі бар. Бүгінгі оқиғалардың басым бөлігі ойлағаныңыздан асып түседі және жақсы көңіл күй сыйлайды. Девы. Девам звезды напоминают, что сегодня дают неудовлетворительный эффект многие контакты. Таразы. Үйдегі спа процедуралар үшін бір сағат уақыт бөліңіз. Қарапайым хош иісті ванна қабылдағаныңыздың өзі сіздің көңіл күйіңізді көтереді. Қаржы мәселелерін шешуге қолайлы күн. Сізді адастыру екі талай. Бар ынта ықыласыңыз бен күшіңізді жұмсаған ісіңіз алға басады. Весы. Весам сегодня нелегко быть услышанными, договориться со своими партнерами, коллегами и близкими. Саршаян, үйдегі күйбең тірлікті кейінге қалдырмаңыз. Бүгін бәрін бітіргеніңіз дұрыс. Себебі ертең сізді әлде қайда маңызды жұмыстар күтіп тұр. Косметика дүкеніндегі кеңесшіден көмек сұраудан тартынбаңыз. Скорпионы. Сегодня звезды напоминают скорпионам о не слишком благоприятных условиях для общения и советуют воздержаться от личных контактов. Мерген. Көңіл көтеру бос уақытты қызықты өткізу тәсілі ретінде үстел ойындарына назар аударыңыз. Бұл достарыңызбен және отбасыңызбен уақытты қызықты өткізуге көмектеседі. Проблемаларды шешу үшін қолайлы күн. Стрельцы. Сегодня звезды советуют стрельцам воздержаться от лишних трат и новых приобретений, повременить с необязательными денежными расчетами и другими несрочными финансовыми операциями. Тауешка. Егер сіз әлі де маникюр жасауды білмесеңіз, үйреніп алғаныңыз абзал. Қолдарыңыз әрқашан жақсы күтімде болады, және көп ақша жұмсаудың қажеті болмайды. Бүгін сіз өте нәзік әрі сезімтал күйде боласыз. Козероги. Козерогам звезды напоминают о сложностях сегодняшних контактов и советуют поддерживать лишь те из них, что являются по-настоящему необходимыми. Сухой ғыш. Достар, қонаққа келуге асығуда, дастарханыңыз жайлы болсын, олар кеткеннен кейін тыныштықта демалыңыз. Күнделікті ас мәзіріңізге мән беріңіз. Сіз ақуызды тым аз немесе көмірсуды көп қолданып қоюыңыз мүмкін. Бұл сіздің ағзаңызға зиян. Водолеи. Сегодня звезды советуют водолеям бороться с неприятными мыслями, особенно с теми, что одолевают их в связи с прошлым. Балықтар. Қарым-қатынастағы кішігірім жанжалдар мен түсініспеушіліктерге назар аударыңыз. Егер сіз олар туралы серіктесіңізбен сөйлеспесеңіз және ымыраға келмесеңіз, арты жаман болуы мүмкін. Ойламаған жерден қалаға экскурсияға шығыңыз. Күнде бас соғуға уақытыңыз болмай жүрген мұражайға барыңыз. Рыбы. Сегодня звезды советуют рыбам отсекать нежелательные контакты и стараться не слушать негативные речи. Многие суждения этого дня продиктованы злопамятностью, завистью или другим настроением. Доброе утро всем тем, кто только просыпается и присоединяется к нам. С вами программа «Утренняя Алтай Таңы», и у нас гость. Здравствуйте, с нами Виктория Кайдарова, мастер спорта по фехтованию. Как ваше настроение? Здравствуйте, все хорошо, чувствую себя прекрасно, спасибо. Угу. Прекрасно, как добрались к нам? Хорошо. По утренним пробкам не было ли проблем? Нет, я здесь недалеко живу, дошла пешком. Прекрасно. Ну, я думаю, вам не привыкать, да, по утрам, как бы это для вас тоже, как бы, спорт. Да, конечно, тренировки всегда утром и вечером, поэтому привычно. А вообще у спортсменов вот бывает какой-то режим специальный, да, вот просыпаешься в это время, засыпаешь в это время, обед по расписанию и так далее, или как
получится все-таки? Ну, вообще, когда ты студент и спортсмен, ты пытаешься это как-то... Списать. Да, план у тебя по-любому дня расписан весь. Ты утром встаешь, и там по-любому 10 лет ты засыпаешь. Типа, всегда стабильно, чтобы быть в духе. В форме, в духе, да? Ага. А вот как вы вообще пришли к этому виду спорта? Почему именно этот вид спорта? Почему не футбол? Футбол тоже был. Прекрасно. Ну, вообще, я училась в Семипалатинске. И в 4 классе пришли показывать фехтование, показали шпагу. А ребенком тебе все интересно, и ты такой, типа, вау, прикольно. И как-то пришла на этот спорт, и уже... 10 лет. Ничего себе. Да. И не устали? Нет такого, что вот брошу, уйду? Ну, бывает, когда какие-то периоды очень сложные, ты уже морально устаешь, но все равно ты потом понимаешь, что ты зря что ли это все делал, типа, и все равно спорт дальше. Ага. А расскажите про ваши соревнования. Ну... Последнее из таких громких, это? Ну, последнее это был кубок Казахстана, взрослый, к сожалению, осталось без места, но мы только в команде заняли второе. Ну, это тоже очень большое достижение. Ну, да, было сложно. Из таких, ну, еще до этого были соревнования взрослые ЧРК, где я стала третья в личном, и вторые мы в команде стали. Прекрасно, мы вас поздравляем. Спасибо. Я вижу, у вас очень много медалей. Да. У меня из таких прям мест... На ЧРК до 23 третье место и первое в команде. Много очень первых мест на ЧРК. И чемпионат Азии до 23 вторые в команде мы стали вместе с Казахстаном. И Кубок мира тоже вторые стали. А расскажите вот про ваш вид спорта. Вот что именно вас привлекло? Только шпага? Ну, поначалу, да, когда ребенком увидела. А так, это очень красиво, элегантно, такой, типа, грациозный вид спорта. В белых костюмах, типа, очень интересно. Необычно как-то даже. Типа, мало людей у нас в Казахстане, к сожалению, этим занимается. Прекрасно. А вот в ближайшее время что вы планируете? Может, какие-то соревнования намечаются еще? Да, у нас должен был быть чемпионат Азии до 23-х. Он должен был быть в Ираке, но, к сожалению, его отменили. Его перенесли на другую дату. И теперь мы готовимся к Кубку мира по взрослым в Фуджейре. Прекрасно. В скольких странах вы уже побывали? Ну, в 8 странах. Прекрасно. А вот ездите вы на соревнования, выпадает ли такая возможность там не просто поучаствовать на соревнованиях, погулять по городам? Это редкий случай, потому что изначально ты едешь туда на чисто соревновательные дни, и ты не можешь перед соревнованиями куда-то гулять, ты просто как-то морально подходишь к соревнованиям, и после у тебя уже время там типа улетать. И только один раз мы гуляли, потому что мы были на сборе в другой стране, в Германии, и только тогда. Типа. Прекрасно. Посмотрите, вот какой вы нам дадите совет? Ну, вот мы люди, которые вообще к спорту как бы... Ну, никакого отношения не имеем. Ну, конечно, хотелось бы нам тоже это как бы превратить в привычку по утрам там. Да, вообще, как привить любовь к спорту, да, например, скажем. Тут молодежь. Чтобы выработать смотрит, привычку, как говорится, рефлекс. Занимаются или кто хочет, например, да, с чего нужно начать вообще. Ну, должно быть желание всегда какое-то, потому что без него очень сложно заниматься спортом. И... Просто не лениться с утра, типа, делать какие-либо упражнения. Да, встать пораньше, да? И вести здоровый образ жизни, по-любому. Ну вот вы ездите, да, на международные соревнования. И как вы сравниваете уровень нашего фехтования и других стран, например? Вообще, какие страны самые топовые в этом виде спорта, если так сказать? И чему можно у них научиться, например, нам? Ну, именно фехтование сейчас страны лидирующие – это Корея, Япония, Франция. Наша мужская казахстанская шпага, они очень хорошо выступили этот сезон. У них очень много мест мировых, они даже на Олимпиаду съездили. А там Курбанов. Да, Курбанов, Руслан, Шарлын, Фадим, вот кто из восточно-казахстанской области. Ну, они очень хорошо фехтуют, и они очень давно занимаются, эти люди. Многому можно научиться, если, типа, интересно просто смотреть, анализировать и потом применять это в жизни. А вот вы в дальнейшем планируете там, может быть, стать тренером для маленьких детишек, которые тоже
хотят заниматься этим видом спорта. Я уверена, что сейчас вот в наше время очень много подрастающего поколения, которые хотят. Да, думаю, после 4-го курса как раз-таки вот заканчиваю в этом году. Угу. Потом, думаю, можно пойти тренером по фехтованию, работать и учить, обучать детей. Угу. А сейчас вот вообще много? Вообще много желающих заниматься этим спортом, да. И вообще вот сколько, например, примерно человек занимается в данный момент? Ну, детей много приходит, не все просто остаются, только некоторые единицы всегда остаются. Кто-то не выдерживает, скорее всего. Это тяжело, любой спорт. Ну, конечно. И, ну, вообще, да, сейчас очень большой прирост детей, потому что это более популярно становится у нас в Казахстане. Только, вот, можно сказать, это только вот развивается, начинает, да. Это, идти, это все. Ну, спасибо, что приехали, да, в студию. Да, выделили для нас свое драгоценное время, утром тем более. Вам, наверное, не привыкать вставать утром рано. Это тоже своего рода спорт. Ну, что вы пожелаете всем тем, кто вот хочет заниматься спортом, но никак не может на это решиться? Какой можно дать совет? Ну, просто не лениться и делать, и всегда следовать тому, что ты считаешь, что верно. Угу. Не думай, а делай, да, как говорится? Ну, да, глаза боятся, руки делают. Ага. Ну, огромное вам спасибо, что вы сегодня поделились с нами такой информацией. Ну, а мы переходим к рубрике «Асполсон».
Сіздермен бірге Алтай таңғы бағдарламасы біздің келесіде мейманымыз келіп жетті. Сәлеметсіз бе, бізбен бірге Бақжанар Нұрланбекұлы, еркін күрестен спорт шеберлігіне үміткер. Қалыңыз қалай? Жақсы шүкір, өздеріңізді қалайсыздар. Рахмет, бізде барлығы да жақсы. Бақжанар, бірінші кезекте енді біздің студиямызға алтындай уақытыңыз бөліп келгеніңізге алғыс білдіремін. Жалпы еркін күрестен спорт шеберлігін үміткер деп жатырмыз ғой. Бүгінгі біздің тақырып спорт болғандықтан енді өзіңізді мейман ретінде шақырып отырмын. Жалпы жақынырақ таныса тұрсақ, қай жақтың тумасы боласыз, қайда оқисыз, қайда өстіңіз деген сияқты. Сәлеметсіздер ме, Алтай телеарнасының көрермендері, сіздерге де сәлеметсіздер ме, шақырып отқандарыңызға үлкен рахмет. Мен жалпы өзім осы Шығыс Қазақстан Самар ауданы Көкжер ауылында тұрамын. Спортқа жалпы сол жерден бастадым, еркін күресті. Тренерім Касаев Талғат деген алғаш тренерім осы күреске әкеп, сол кісі дайындаған болатын. Күреспен 7 жыл айналыстым. Көптеген жарыстарға шықтым, облыстық, аудандық, республикалық және де международный турнирларға шыққан болатын. Сол спорт шеберінен үміткер атағын орындадым. Осы спорттың арқасында көптеген Қазақстанның жерлерін, Шығыс Қазақстанның көптеген тамаша жерлерін бәрін аралап шықтым спорттың арқасында. Жалпы сол. Мен бұл спортқа деген қызығушылық жалпы қайдан бастады? Біреу бауылды ма, бағыт бағдар берді ма? Өйткені жаңа Көкжер ауылы деп отырсың, мен білемін, бұл жақта өте жақсы мықты мықты спортшылар негізі өте көп еді. Жақсы волейболы да мықты, жаңа күресі де мықты. Жалпы ауылдың өзінде сондай бір ерекше бір не бар, иә, тенденция деп айтайықшы. Сондай бір үлкен, менің біздің бір әріптесіміз Әлихан Есімханов деген де сол күреспен айналысып волейболды ойнайды өзі, білемін, журналист қыл, бірақ қой жігіт, бірақ сол спортқа өте жақын, сондай білемін, содан білемін да. Енді жалпы қызығушылық қалай басталды, иә? Енді мен ойлаймын, кез келген ауыл баласының, әсіресе ер азаматтардың күреске баулу, бұл енді бір әкеден, ағадан, я болмаса жаңағы бір жора жолдастың бір. Жалпы өзім осы ауылда тұрғаннан кейін, бізде ауылда осы күрес секциясы болатын. Сонда осы өзіңіз танып отырғандай Әділхан сияқты өзіміздің үлкен ағалар бар. Соларға қызығып, солардың жеткен жетістіктерін көріп, сол арқылы сондай спортқа деген қызығушылық болды. Енді мектепте оқып жүргеннен кейін бір нәрсемен айналысу керек. Сол өзім күрес жаныма жақын тарттым. Сонымен айналысып осылай бастаған болатын. Өзім осы Шығыс Қазақстан ШИДОС дейді, Кіштідағы спорт мектебін оқыған болатын. Осы спорт мектебін бітірдіңіз? Бітірген, оқыдым. Оқыдыңыз, иә? Иә, 9-шы класқа дейін. Жалпы енді өміріңіз тікелей тығыз спортпен байланысты деп айтуға толық негіз бар ғой? Иә, бар, бар. Я қазіргі таңда Сәрсен Аманжолов атындағы университетте оқып жатырмын. Өзім мамандығым осы дене шынықтыру және спорт. 4-ші курс студентімін, биыл бұйыртса осы өзім мамандығым соңғы жыл қалды. Қаршақ, қандай керемет университетте енді 4-ші курсты ғана оқып неше түрлі жетістіктер бар? Жақсы, иә, енді ол спортқа деген бір махаббаттың арқасы деп ойлаймын. Жалпы спортшыға мен ойлаймын, ең бірінші кезекте мінез керек, одан кейін темірдей тәртіп керек. Жалпы өзіңіздің мына күн тәртібіңіз бар ма белгіленген, иә, мысалы? Режим деп айтамыз ғой, спортшыға өте қажетті дүние ғой негізі. Иә, ол режимсіз, дисциплинасыз ешқандай не болмайды, нәтиже болмайды. Таңертең ерте тұру керек. Қазір бізде сабақ бар, кешке жаттығу бар. Сонымен бәрін бірге қоса алып жүру керек. Арасында өзіміздің жұмыстарымыз бар дегендей. Сол ерте тұрып, кешкісін шама келгенше тренировкадан кейін көп шаршап келеміз. Ерте ұйықтап қалуға тырысамыз. Сол тәртіпті ұстап жүрсек, барлығына бәрі жақсы болады, жақсы нәтижелерге жетуге болады. Біз сол тәртіпке үйрене алмай жүрміз. Біз үйретіңіз деп айттыңыз. Одан кейін енді тағы бір мәселе, мына жаңағы біздің бүгін тақырып спорт, денсаулық дайын деп жатырмыз ғой. Осы спортшыларда мына салмақ қуу деген дүние бар, иә? Салмақ қуып жатады, кейбіреулер ұстап жатады, көтеріліп жатады. Енді сондай бір белгілі бір диета да болады, иә, мысалы. Ол енді кез келген спорт түрінде болмаса да, нақты осы жекпе-жек түрлерінде, жаңағы күрес түрлерінде өте көп кездесетін жағдай деп айтамыз, иә. Жалпы осы тамақтану мәселесіне қаншалықты көңіл бөлесіз? Өйткені қазір мысалы шықты ғой, дұрыс тамақтану деген бар, ПП деп айтып жатады елдер. Жалпы қаншалықты назар аударасыздар өздеріңіз тамақтануыңызға? Қазіргі кезде спортпен кәсіби түрде айналысу үшін дұрыс тамақтану өте маңызды. Себебі түрлі дәрумендер жетіспеушілік болады, солардың барлығын орнын толтыру үшін спортшылар көбінесе осындай арнайы спорттық тағамдар жейді. Яғни сол сияқты өзім дұрыстап тамақтануға тырысам. Яғни уақытылы тамақ ішу керек. Өзің жаңа айтып өткендей салмақ қуу өте бұл спорттағы ең өте ауыр нәрсе. Ол көрінбейтін нәрсе ғой. Спортшылар осы спорт салмақ қуудан өте қатты қиналады. Не үшін үлкен тәуекел, үлкен
құрбандықта байтығы болады, бұдың еңгер еткен көптеген спортлар, мысал, енді белгілі бір салмақты өнер көрсету үшін, жақсы нәтиже көрсету көріп, енді ол жерде, ол жерде, мысал, салмақ ол жерде, бәсекелестік бай, сондықтан мен ойлаймын, бұл енді бір. Біраз тертөгіл енді өзіміз білеміз ғой, қаншама спортшылар мысалы әлемдік деңгейдегі спортшылардың өзі сонда бір нелер болып жатады де мысалы жарысқа шықпай қалады да кейде тіпті сол салмақ қоюдың кесірінен деген секілді. Сондықтан мен ойлаймын бұл үлкен жауапкершілік талап ететін дүние секілді. иә ал енді енді қазір өзіңіз білетін шығарсыз иә қазір осы күреске барғысы келетін балалар жасөспірімдер көп пе? Иә әрине қазір күрес өте жақсы дамыған спорт түрі себебі бұл олимпиадалық вид болып есептеледі бұнда мемлекет жағынан да қолдау бар сол себепті біздің жастарға деген мүмкіндік те көп және оған қызығушылық та көп өзіміз осы олимпиада 4 жыл сайын болып тұрады бізде көрсетеді соған жастар көріп қызығып қазір күреспен көп айналысады балалар негізінде иә өзім әлеуметтік желіден көп көремін ше кішкене ғана балалар күресіп жүреді жаңағы жастардың қызығушылығында күні кеше ғана осы мына ұлан ауданында мен барып келдім жаңағы 2009-2011 жылғы балалардың арасында республикалық чемпионат болып жатыр кәдімгідей кішкентай кішкентай жігіттер жақсы нәтиже қыздар да қандай көп енді қыздар арасындағыны көрген жоқпын бізде жоқ қойдым ондай жалпы осы қыз балаларда күреске қатысамын жалпы әрине қыз балаларда да қызығушылық көп дегенмен енді басым көпшілік ұлдар ғой қыздардан да бар қыздарда да бәсекелестік өте жоғары қазақстанда жақсы енді жаңа айттық мына өскелең ұрпақ жастар деп жатырмын жалпы осы еркін күреске болсын жалпы спортқа келген мына жастарға бір қандай да бір ақыл кеңесіңіз болса иә мысалы неден бастау керек неден бас тартпау керек деген секілді көбінесе жаңағы спортшылардың белгілі бір нәтижеге жетпеуінің бірден бір нәрсесі бұл жаңағы төзімділіктің жетіспеуі көп нәрсеге шыдамай кетеді сынып кетеді енді жаттығулар үнемі үздіксіз жаңағы диетасы бар қаншама қиындықтары бар иә ол жерінде мысалы жарысқа шығады сайысқа шығады оның барлығы бірде жеңіс бола бермейді бірде жеңіліс болады иә мысалы осының барлығына мына психологиялық тұрғыдан дайын болу керек секілді иә иә жалпы спортшы болу үшін сол жан жақты дайындық керек бұның барлығына төзу шыдау үшін көптеген еңбек ету керек жалпы спортқа келу үшін балалардың қызығушылық болса болды сен егер бір нәрсеге қызығатын болсаң ол сен бәрібір түбіне жетпей сол айналысып жетем деген нәрсеге жетуге болады деп ойлаймын жалпы өзім тамаша бауыржандар енді біз студиямызға келіп осындай алтындай уақытыңызды бөлгеніңізге алғыс білдіремін шынымен де спорт денсаулық кепіл екендігі барлығымызға белгілі сол спорт түрін насихаттап дамытып жалпы жастарға үлгіні болып жүрген сіздерге мың алғыс енді иә жаңа айтып жатырсыз жоғарғы оқуын тәмамдаймын енді жоғарғы оқуын жақсы бітіріп жақсы бір маман иесі атануыңызға тілектестік білдіреміз енді әрине спортты тастамайсыз деген үміттеміз әлі де жаңа айттыңыз ғой өміріңіз спортпен байланысты болғаннан кейін бұл енді тастау да қиын ғой жалпы енді өзіңіздің бір таңғы тілегіңіз облыс жұртшылығына біздің көрермендерге иә жалпы осы алтай студиясына үлкен рахмет айтамын осылай шақырып бізге мүмкіндік беріп отқандарына осылай жастарға насихаттап спортпен айналысуды барлығына тілеймін бәріміз деніміз сау басымыз аман болсын рахмет сіздерге ал қымбатты көрермен естеріңізге сала кетейік біздің студиямызда қонақта болған еркін күрестен спорт шеберлігіне үміткер бағжанар нұрланбекұлы болатын ал біз сіздермен тамаша әуезді әнге кезек берсек жаңбыр
жалғандықтың ажығын көтертіп башындықтың салмағын ауыр салмағым қиындық өтсе шарық бар алда жетесің жеңіс деген аралға әсем аралға жан жағыңнан қараңғылық қоршағанда бір сәуле Алтай таңын көріп отырған көрермендеріміз, қайырлы таң тұрып жатқан жандарға. Ал бізде бүгін бір керемет тақырып, ол бақытқа апарар жол, ол бізде спорт. Біздің келесіде мейманымыз келіп жетті, сәлеметсіз бе. Қонақта бізде Рүстем Набиуллин, футболдан спорт шеберлігіне үміткер. Сәлеметсіз бе. Қалыңыз қалай? Жақсы, жақсы, шүкір. Жақсы, жақсы, күшті. Аха, керемет. Қалай жеттіңіз бізге? Осы таңғы пробка бар деп айтамыз. Жоқ, барлығы нормально, жақсы жеттім. Жалпы ең бірінші ерте келіп алған, бізден ерте келіп алған қонақтардың бірі Рүстем бұл студияға. Қош келдіңіз деп айтамыз, біздің студиямызға шынымен уақытыңызды бөліп келгеніңізге мыңда бір рахмет. Енді Рүстем, өзіңізбен жақынырақ танысып отырсақ, жалпы өзіңіз қай жақтың тумасы боласыз, қайда оқисыз, қайда білім аласыз деген секілді. Мен осы Өскемен қаласының тумасымын. Өзім ВКГУ Сәрсен Аманжолов университетінде оқимын, дене шынықтыру және спорт профессиясында оқимын. Және өзім футболист. Футболист, жақсы тамаша. Негізгі мамандығы және дене шынықтыру пәні мұғалімдік. Жалпы, енді бір тенденция осы жаңағы үшінші орнағымыз барлығы жаңағы дәл осы спорт дене шынықтыру мамандығы. Енді спорт болғаннан кейін, жаңағы бастағаннан кейін сонымен аяғына дейін жеткізу керек секілді. Енді футболист деп жатырсыз, енді кәсіби футболшысыз, футболда жүргеніңіз қанша уақыт болды? Жалпы осы футболға деген қызығушылық қалай басталды, қалай келдіңіз? Футбол ойнап жүргенім уже бір 8 жылдай болып қалды. Қызығушылық дворда ойнап жүреді ғой балалар көбісі. Сол жерден шықты. Одан кейін бір тренер көріп қалды мені далада. Одан кейін шақырды өзі Алтай командасына. Мен сол кезде бардым да әлі ойнап жүрмін. Қазір сіз сол біздің жаңағы Алтай командасында ойнайсыз? Иә, сол Алтай командасында. Сол кезде нешеде болдыңыз? Мен ол кезде 11 жасында болдым. Қандай керемет, қандай жақсы. Ал енді осы сізде осы спорт осы спорт түрімен айналысасыз ғой. Тастайым, кетейім деген ойлар болды ма? Жалпы қиындықтар, иә, мысалы қиындықтар болған кезде. Футбол енді өзімізде кейде ойнап тұрамын, сонда мен бір несім жарақат көп болмаса да, бірақ болып тұрады, әсіресе аяқтар енді болғаннан кейін әртүрлі созылулар деймін, бұлшықтар, травмалар да тіпті сынып жататындар да кезде болады. Мұның бір енді қалпына келу үшін де өзі бірталай уақыт керек, иә, бір травмадан мысалы. Енді бұның барлығы үлкен қиындықтар туғызады. Жалпы өзіңізде бұндай дүниелер болды ма мысалы? Иә, травмалар болды, иә, көп травма болды. Мысалы аяғым 4 рет сынған, қолым да 1-2 рет сынған. Және де вот осы елім ай жастар матчпен ойнаған кезде мен 2 ай бұрын осы ключицамды сындырып алдым. И травма деген часты нәрсе ғой профессионалды спортта. И дұрыстап восстановиться ету керек, питание бүкілін қарап, иә.
соның өзі жаңа әсер етеді дейсіз ғой негізі. Иә, бүкіл әсер етеді. Дисциплина болса болды ғой главное. Сонда аяғыңыз үшінші рет сынған кезде болды тастан кетем деген ойыңыз болған жоқ? Жоқ, болды, иә, болды. Мен таста кеткенім, сол бір жылға тастадым. Сабақ оқимын деп ойлағам, потом Мен ойлаймын, шынымен де бұл енді бір ана спортты сүйетін адамдар үшін өте ауыр секілді. Өйткені сіз қаншама жыл жаңағы күшіңізді сарп етесіз, еңбектенесіз, дайындаласыз, содан кейін енді әрине ол жарақатсыз болмайды ғой, бір жарақат болды деп тастап кету әсте қиын секілді. Ол бәрібір де анандай тәуелділік секілді, мен ойлаймын, жаңағы барғың келіп тұрады, ойнағың келіп тұрады, иә, бәрібір болмайды анау бір кайф деп айтамын ғой. Дәл сондай, негізі шынымен де өзінің бір ләззаты бөлек дүние де бұл спорт деген. Енді өз басым жаңа айтып отырмын, футболды мысалы біз енді кімдер кәсіби түрде ойнаса, біз анау әуесқой деп айтамыз ғой. Әуесқой лигаларда да ойнадық мысалы, сонда да бір жаңағы бармаймын қойдым деп жаңағы барлығынан жеріп футболда мүлдем бас тартып жүресің да, бірақ бір мезеттерде бір сағынасың ананы кәдімгідей бар ғой. Сол секілді енді кәсіби спортшылар үшін мен ойлаймын, өте үлкен ол енді бас тартуға келмейтін дүние секілді, иә. Енді 8 жыл бойы айналысып жүрсіз, мен ойлаймын, сіздің кәдімгі спортшы ретінде мына санаңыз қалыптасқан, психологиялық тұрғыдан да, кәсіби тұрғыдан да, жалпы матчтар, иә, енді көңіл қуантарлық. Жалпы бізде бұрын білесіз, мына футболға деген кішкене көзқарас басқаша болған, иә. Мына қазақстанның футболистері де бір сәт кішкене мойындау керек, иә, өзімізді көрермен ретінде де басқа да көрермендер өте қатты ренжитін, әсіресе мына ұлттық құрама ойнаған кезде, одан кейін мына жергілікті футболға келген кезде көп бір нетпейді. Ал қазір байқаймын, соңғы жылдар өте қатты қолдау бар, иә, матчтарға жанкүйерлер келу жағынан болсын, көрермен келу жағынан. Жалпы спортшы ретінде осы ойнап жатасыз ғой, мына алаңда көрермендердің болу қаншалықты маңызды сіздер үшін? Өте маңызды, өте. Өйткені болельщиктер келген кезде сен көбірек мотивация болады, жауапкершілік артады, иә, жауапкершілік көбірек болады, иә, иә. Жақсырақ ойнауым керек деген сияқты, иә. Иә, ондай болып тұрады. И то болельщиктер келсе это командная атмосфера дейді ғой, сондай болады. Өзіңді мен жалғыз емеспін. Иә, қолдау маңызды дейсіз ғой, иә. Иә, өте маңызды, қолдау деген өте маңызды. Шынымен де тіптің шалаңда ойнағаннан гөрі мен ойлаймын жаңағы шулап, иә, шулап жанкүйерлердің айқайлап қуанып тұрғандығы. Жаңағы айттыңыз ғой, мына Ермаймен матч болды ғой сіздерде, иә, сіздер ойнадыңыздар ғой сол кезде. Жаңағы енді біздікілер барды, иә, барлығы келді, Алтайдың жанкүйерлері. Сонда қарап отырсақ, андай бір бұрышта Елімайдың жанкүйерлері отырды, иә, қарама қарсы неде кішкентай ғана бір неде, бір енді бір 20 адам шығар, 30 адам ба, ары кетсе, иә. Бірақ енді анандай көрініп тұр да, жанкүйер екен шынымен. Жаңа өздерінің ана барабанды атрибутика бәрі жасап келеді, иә, тіпті ана дымға дейін алып келген ғой, жасыл жаңағы кәдімгідей. Сондай мысалы, иә, сондай қолдау қандай тамаша, иә, сол секілді мысалы. Бірақ енді біздікілер де жерге қаратқан жоқ, иә, жаңағы қаншама адам жаңағы стадионда отырып матчты толығымен тамашалап өз басында барып көрдік. Өте қуанышты болдық, өйткені бұл қазақ футболының, қазақ спортының дамуы және де осындай жаңағы Рүстем секілді жасөрендердің биік шыңға көтеріліп жатқандығын бейнесі ғой. Жалпы енді мына жарыстарға деген дайындық қалай өтеді? Жалпы күнделікті жаттығу барысы қалай болады сол жағын? Ол жағы жақсы, иә, күні екі тренировка болады. Бірақ сбор басылады, январьдың басларында сбор басылады, ол апрельге дейін болады. Апрельге дейін болғаннан кейін потом уже сезон басталады, апрельден октябрьдің аяғына дейін. И бірақ сборлар жақсы өтеді, иә, басында қиынырақ болады енді, бірақ потом адаптируешься, все нормально. Енді сіздер кәдімгідей футболшысыздар, кәдімгідей өміріңіз сізбен байланысты. Жаңа айттық қой, мысалы сезон деген бұл кәдімгі маусым, иә, кәдімгі лигада жаңағы Қазақстан несінде лигасында ойнайсыздарсыздар, иә, екінші лига ма, иә, екінші лигада міне өнер көрсетіп жатырсыздар. Енді жалпы бірнеше ойыныңызда көптеген медальдер көріп отырмыз. Жалпы осы жарыстар қалай өтеді, қанша жерлерге бардыңыз, қай жерлерін арадыңыз, қандай жарыстарға қатыстыңыз? Шүкір, көптеген қалаларда болдық, Қазақстан бүкіл қалаларында болдым, шүкір. Жарыстар дегенде көбінесе сол областной жарыстар, республиканский жарыстар. Өзім Азияда кубокта ойнамаппын, мирада, бірақ ойнағым келеді сол. Но көбінесе сол республиканский чемпионаттар ғой, Қазақстан ішінен көбісі сол. Өзім алдыңғы жылы чемпион Қазақстанда болғанмын шығын. Бұйырса Азия кубогына да барасыз? Иә, бұйырсын, иә. Бұл енді мен ойлаймын бір бір күнде екі күнде болмаймын, өйткені әрине болашағы зор, жақ жас. Енді қазір 18 дейсіз ба, 19-да? 18-19 жас, мен ойлаймын енді басталып келе жатыр ғой өмір. Ең бастысы алдыңызға қойған мақсатқа ол жету, иә. Иә, иә, рахмет. Енді өзіңіздің бір
кәсіби спортшы ретінде жалпы жастарға бір кеңесіңіз, ақылыңыз, мысалы, спортпен қазір көп балалар айналысып жатыр, әсіресе футболға деген енді әлемдегі нөмір бірінші спорт дегеніміз білеміз ғой, мысалы, кез келген жаңа өзіміз айтып отырмыз, ауылға барсақ, барлығы доп қуып жүреді, солардың мысалы біреу бастағысы келеді, барғысы келеді, жалпы жақсы футболшы болу үшін не керек? Ол біріншіден желание керек. Сол ғана жетеді ғой деймін. Өйткені менің ойымша желание болмаса басқа нәрсе ешқайда болмайды. Ал былай қарасаң ауылда болсаң қиынырақ болады. Ол қалаға көшу керек, қаланың академиясына бару керек. Но бірақ жақсы, возможно ғой ол. Талай адам көргенбіз, Зайсаннан шыққан, Ржардан шыққан, талай баланы көрдік. Осы сборная қасында ойтын Темірлан Ерланов өзі Ржардан шыққан сборная қасында ойтын. Так что, главное, желание болса болды ғой. Жалпы енді өзіңіз, мысалы кез келген адам өзі бір тұлғаға еліктейді, иә? Мысалы өзіңіздің бір спортшылардың арасында бір осыны жақсы көретін, ойына сүйсініп қарайтын, осыдан үлгі аламын, үйренгім келеді, үйренемін деген секілді бір бола ма? Иә, болады, иә. Ойындарына қарайсың ғой. Әлемдік деңгейдегі спортшылар ма, әлде біздің Қазақстанның спортшыларында қарайсыз ба? Көбінесе әлемдік деңгейде. Өйткені Қазақстан спортшыларында білмеймін, дәреже әлі соңында емес, бірақ ақырындап көтеріліп келе жатырмыз. Иә, біртіндеп, иә, ол да мойындау керек, жаңа біртіндеп жақсы нәтижелер көрсетіп келіп жатыр. Бұның өзі де жаңағы мен айтып отырған осы қолдау мәселесі секілді көбінесе, әрине ол спортшылардың дене дайындығы, физикасы тағысындағы басқа әсер етеді, бірақ та қолдау қойылған кезде біз көбінесе ақсап қалып жататынбыз. Қазіргі осы мына соңғы 3-4 жылда өте бір жақсы қолдаудың арқасында жақсы нәтижелерді көрсетіп жатыр. Сондықтан мен ойлаймын, бұл тек қана басы қазақ футбол өлген жоқ, тірі. Бұл дүниені ұмытпауымыз керек. Осындай жас спортшылар барды өздеріңізде, мен ойлаймын, бұл ешқашан өлмейді. Керісінше дами береді, өсе береді. Қазақ футболы әлі де болашақта, мен ойлаймын, әлемге аты әйгілі болатындай. Мысалы, үлкен футбол ғой, айтып жатырмын жаңағы, мысалы, күні кеше өткен жаңағы Өзбекстандағы әлем чемпионаты, футзалдан мысалы. Қазақстан құрамасы енді біраз шулатты ғой, негізі сол секілді, мен ойлаймын, бұл біздің футболда мысалы үлкен футболдың өзінен біраз шулатып жүр, бірақ алдағы уақытта одан да жақсы жарқын есімдер шығады деген үміттеміз. Енді Рүстем, сіздің келгеніңізге мың да бір рахмет, осындай алтындай уақытыңызды бөліп. Енді мен ойлаймын, тығыз күнтізбесі бар, жаттығу бар, сабақ бар, тағысындағылар деген секілді. Өзіңізге тек қана сәттілік, деніңіз сау болсын, ең басында аяғыңызды сындырмаңыз, тек қана жақсы нәтижелер көрсетіп, жаңағы өзіңіздің қалаған арман мақсаттарыңызға жетіңіз деген келеді. Ал қымбатты көрермен, біз сіздермен кезекті бір айдарымызды тамашаласақ. Кезде дауысың бөтеліп қалады, көп уақыт дайындалмасаң, көп уақыт айтпасаң. Сонда кезде бір екі рет енді қаттырақ айқайлап немесе шыңғырып жіберу керек болады. Мысалы, құстың дауысын салуға болады, мысалы. Деген көкектің дауысы, сосын жылқының дауысы бар. Деген сияқты. Сосын тағы нені дауыстырамыз? Тағы да шымшықтардың дауысын болады. Сияқты. 15-10 минуттың өзі жеткілікті дайындық үшін. Жаңа дыбысты қайта-қайта салу арқылы тамағың ашылады. О, үрей-ай, қызығай-о, қызарай бе. Деп дайындалап салын алай. Деп дайындаламыз. Дауысты осылай қанып, әдемі болу үшін қандай жаттығу жасайсыз? Енді дауысты ашу үшін алдын ала енді бірінші ең басты дауысқа күтім керек. Біріншіден, екіншіден төменгі жаңағы тондағы әндермен бастап жаттығумен біріктіріп айтылу керек. Мынау ауа райына қатты әсер етеді бізді аспаптар. Үнемі тексеріп, сөйтіп баптап тұру керек. Ұйқыға кетіп, жайлап сондай дауыспен сосын бар. Жылдам әндерге сөйтіп сөйтіп ашып аламыз. Дайындаламыз, қолды жүргіземіз, ысамыз, біреу домбырасын шертеді, біреу қобызын сат деген сияқты. Бізде қарнымызды тойдырамыз, тамақ шай ішіп аламыз, әлденіп аламыз. Сауық кешінде дәстүрлі әншілер жырдан шашу шашып, бишілер көрерменді тәнті етті. Күмбірлеген күймен, әуелеген әсем ән нағыз думан қаласты. Елорда төрінде қоянды, көкжар, қараөткел сынды жәрмеңкелер қайта жаңғырғандай болды. Біз осы өнердің иесі ретінде
біз ұрпақтан ұрпаққа жеткізуші дәнекерміз. Сондықтан біз қазақ деген кім болды дегенге жауап беретін, қазақтың үні оның жырында, әнінде, күйінде, бейінде жатыр ғой. Сондықтан біз сол салтанатты бүгін астаналық жұртшылыққа паш етеміз. Киіз үйдің ішін көрсетуге тырыстық. Лайт экранда киіз үйдің іші бар. Мына жақта подиумда қазақтың көрпе төсектері, жаңағы кілемдері төселген. Бір мезетте, бір пәсте бәрі сахнаға шығып, сахнаға орналасып, кәдімгідей киіз үйдің ішіндегідей қазақ дәстүрімен төрге үлкендерді шығарып, жастарымызды араластырып, өнерпаздар бір-бірін қолпаштап, бір-бірінің өнерін көріп, қиқулап, бір-біріне энергия беріп, сөйтіп, осындай шешімге келдік, осындай атмосфераны беруге. Сахна дүлдүлдері көрерменді қазақтың тұрмыстық әдет ғұрпы және дәстүрлі мәдениетімен таныстырды. Бірлік ансамблінің аққу композициясы келушілердің ерекше ілтипатына бөленді. Осылайша халық қазынасы өнер орталығы 64-ші маусымның шымылдығын ашты. С вами утренняя программа «Алтай Таңы». Всем доброе утро, те, кто только что проснулся. Ну, а у нас гость. Здравствуйте, с нами Влада Тараданова, мастер спорта международного класса по грибному слалому. Здравствуйте. Доброе утро. Как у вас дела? Как настроение? Все хорошо. Утро начинается интересно, по-доброму. Угу, прекрасно. Ну, расскажите про ваш вид спорта. Я занимаюсь очень интересным видом спорта. Он, к сожалению, не очень популярен в Казахстане. Это грибной слалом. Гребля по бурной воде на специализированных лодках с преодолением водных препятствий, ворот разных цветов, которые преодолеваются какие-то по течению, какие-то против. Угу. Мне вообще очень интересно это послушать, потому что я сама впервые в жизни слышу про такой вид спорта, и мне кажется, очень интересно. Угу. Вообще вы как пришли, да, к этому виду спорта? Да. Как вы оказались? Как вы узнали про него? Он, да, как вы сказали, что не очень так известен, но вы вот занимаетесь. Да, видимо, распорядилась судьба, потому что именно в моей школе, в 10-й, проходил набор в год, когда я училась, и меня это очень заинтриговало. Мне показали видео на канале мирового уровня. Канал был расположен где-то в Чехии, у нас, к сожалению, таких нет. И мне это очень впечатлило. Я... А вообще в какой стране этот вид спорта зародился и где он популярен? А популярен он в Европе, а зарождался он у эскимосов, когда им по-настоящему нужно было преодолевать большие горные реки, они нарабатывали что-то. Ну, а сегодня он принял такую более спортивную форму, начали строить специальные каналы, они в основном строятся на основе гидроэлектростанции или просто реки, и там уже препятствия вырабатываются искусственно. Угу, как интересно. И получается, как проходит соревнование? То есть это на время преодолеть нужно дистанцию или на уровень трудности? Дистанции каждый раз разные. В каждом городе, каждой стране канал отличается силой воды, потоком, препятствия стоят по-разному. Кроме того, ворота расположены каждый раз иначе. Нужно преодолеть на время, но заработать минимальное количество штрафов. За касание вешки дается 2 секунды, а за пропуск ворот 50 секунд, что уже является, ну, как бы фатальной ошибкой. И, То есть ворота это нужно проехать, да? Да, или по течению, или против. Проехать, проплыть. У нас проехать. Ну, мне так удобно, что проехать. И такой вопрос, не страшно ли просто... Утонуть? Утонуть, я не знаю, там... Упасть в воду? Да, там... Ну, всякое грибной может слалом, быть. Да, это экстремальный вид спорта. Что интересно, единственный экстремальный вид спорта в летней олимпийской программе. Конечно, первое время был страх, но наши тренеры хорошо работают над его преодолением. Мы давно это уже проработали. Называют спасательные жилеты? Разумеется, да? У нас полная безопасность, спасательные жилеты, каски. Прекрасно вообще. Ну, а вообще вот, если вы говорите, что это не особо такой развитый вид спорта у нас вот в Казахстане, много ли подрастающего поколения, которые хотят заниматься этим видом спорта? Да, желающих, как у нас, собственно, дела, да. Вот, Усть-Каменогорске, где вы готовитесь, как проходят тренировки? Дело в том, что, к сожалению, об этом виде спорта знает мало людей. Наверное, если бы больше знала, больше хотела бы присутствовать, участвовать в нем. И нам нужно... сделать так, чтобы люди узнали о нем. Грибной слалом очень интересный, увлекательный, разнообразный вид спорта. Он уникален тем, что некоторые называют его шахматами на воде. Там нужно не только быть сильным, ловким, но и уметь думать,
во время своего такого поединка с водой. Можно сказать, даже интеллектуальный, да? Да, это красивый, увлекательный вид спорта. Я хотела бы, чтобы о нем узнало больше людей. Ну что ж, дорогие казахстанцы, у нас в Казахстане есть такой прекрасный вид спорта, это грибной слалом. Так что сейчас вы уже об этом узнали, так что можете подключиться. Да, мы ждем молодых людей, которые хотят им заниматься. У нас как раз сейчас проходит набор. Ну, где проходит тренировка вообще, да? Вот где вот это летом, зимой? Да, как... есть же определенное место тренировок. Да, в Усть-Каменогорске они проходят в парке Самал. И на лодочной базе она расположена возле Дворца спорта. Ну, кроме того, тренировки на общее развитие проходят зимой. Ну и, разумеется, иногда летом в легкоатлетическом центре, в теннисном центре. А вот чаще всего соревнования, они как проходят? В летнее время, да? Конечно, да. Это летний вид спорта. Ну, на какие соревнования ездили, да, по Казахстану, по миру, скажите, пожалуйста? Да, я участвовала в чемпионате Азии, заняла первое место и второе место тоже было. Прекрасно. Чемпионат Азии проходил в Таиланде, в Паттайе. Очень интересное место, канал там построен, один из немногих в Азии. Успели погулять по городу? Немного. Вообще, тайская культура, она сильно отличается от нашей, и просто даже жить в этой стране уже было таким культурным опытом большим. Прекрасно. Ну, а вот в ближайшее время что у вас планируется, там, например, какие-то соревнования, что-то? Буквально завтра. Потому что лето, осень уже, скоро зима. Да, но мы еще готовимся, да, сезон не закончен. Буквально завтра мы выезжаем в Башкортостан, Уфу, на соревнования, которые называются «Край Курая». Там в Уфе открывается новый канал. Мы едем как иностранные спортсмены показывать Казахстан, не подведем. Ну что ж, мы уже желаем вам удачи. Спасибо. Да. А вы сказали, сезон еще не закрыт. Это получается, вы до какого времени тренируетесь и когда вообще открываете этот сезон? Пока снег не упадет? Или пока там? До первого снега или пока там будет? Лед не застынет. Пока есть возможность, катаемся. Да, в дальнейшем пробуем перейти на более теплые страны. Зимой стараемся провести сборы, например, в Арабских Эмиратах или в Таджикистане. Там тоже тепло наступает гораздо раньше, потому что форму нужно поддерживать. Все время, да? Да. И вот вы сказали, что данный вид спорта очень хорошо развивается в Европе, да? А в чем разница? Почему именно у них так хорошо развито, а у нас это стоит, не стоит развивать, но более медленно. Да, медленно. А основной фактор развития этого вида спорта – это наличие канала в городе. Канал построен специально для него, как правило. Для этого вида спорта? Да, да, канал для грибного слалома. Понятно. Он, конечно, требует вложений, и вместе с ним начинает развиваться спорт. Например, в России буквально несколько лет назад построили первый канал мирового уровня. У них был наработки до этого небольшой канал, а сейчас построили такой, которому даже могут позавидовать европейские страны. И в России этот вид спорта уже пошел в гору. Я думаю, у нас в Казахстане тоже, когда появится канал, тогда и вид спорта тоже очень резко и хорошо разовьется, да. А у нас пока Ульба и Иртыш есть, да? Ульба, Иртыш и другие бурные реки, да. Нам больше подходят такие, как, например, Уба. Да. Они горные. Такое сильное течение, да, я так понимаю? Так, ну а вот... У каждого спортсмена есть свой режим дня, например, да? Да. Там тренировки, правильное питание, да, мы говорим. Как у вас с этим? Ну, все верно. Я тренируюсь 2 раза в день, соблюдаю правильное питание, стараюсь спать правильное количество часов, побольше, для восстановления организма, для подготовки его к следующим тренировкам. А вот правильное количество часов, вот вы сказали про сон, это сколько? Ну, для меня комфортно примерно 8. Они для каждого индивидуальны. Но спортсмены стараются спать подольше, потому что физическая нагрузка для восстановления сила во сне, да, как говорится? Да, да. А вот с правильным питанием? Это вы, получается, какие-то продукты исключаете или только какие-то полезные продукты едите, или как у вас с рационом? Ну, прям просто... подбираете, да, диету или... Нет, нужен просто здоровый рацион. Достаточное количество витаминов, разнообразие, овощи, фрукты, разумеется, да. И когда рацион правильно выстроен, и вредного не хочется, и... тело здоровое, и дух бодрый. Ну и советы будущим спортсменам, начинающим спортсменам, как действующий спортсмен. Любите свое дело, наслаждайтесь тем, что вы делаете, и будьте счастливы. Я уверена, что после сегодняшнего выпуска появится очень много желающих, которые хотели бы заниматься этим видом спорта.
Я даже сама захотела. Попробовать надо немного, да, хоть раз в жизни. Если получится, пойдете, если не получится, надо другой вид спорта. Да. Я сама очень люблю воду. Вот, тем более. Я бы хотела пойти. Ну, а вообще, со скольки лет, вот вы говорите, у вас сейчас идет набор, со скольки лет вы набираете? С 9 и 10, оптимальный возраст. С 9 и 10, да? Но до 15. До 15, ну все. Тогда уже не получится, да? Не получится. А какие-то определенные качества, требования есть к ребенку, например? Или всех можно набрать, посмотреть, у кого как получится? Ну, мы делаем по-любому должен плавать, наверное, да? Умение плавать – это хорошо, да, но сейчас сезон на воде наборный закончен, начинается подготовительный сезон. Там те, кто придут, смогут научиться плавать в бассейне, получить какие-то навыки, да, на гладкой воде. Это хорошо. Да, а вы со скольки лет начали заниматься? Я начала заниматься в 10. В 10. Прекрасно. Ну что ж, спасибо, что пришли к нам в студию, да. Да, поделились таким информацией о таком необычном виде спорта. Спасибо вам. Ну что ж, наши дорогие телезрители, мы переходим на следующую рубрику. Спасибо. Әлемдегі ең әдемі құстар. Құстардың бәрі әдемі дегенмен сұлулығы жөнінен ешбір құсқа дес бермейтін дейтіндері де жоқ емес. Біз мына сұлулықты көріп отырып, бірінші мына құс әдемі, екінші орын мына құста деп нөмір таққымыз келмейді. Жаратылыстың шеберлігіне еріксіз таңдай қағып, әлемдегі ең әдемі құстарды назарларыңызға ұсынамыз. Таус. Құстардағы көркемдіктің төресі, хас сұлулық пен тәкапарлықтың символы. Көптеген елдер бұл құсты патшалықтың, әулиеліктің белгісі ретінде құрметтейді. Отаны оңтүстік Азияда тауысты барыс пен жылан сияқты қауіп-қатер жақындап келе жатқанда ескерту беретіні үшін жоғары бағалайды. Аққу. Махаббат пен сенімнің, тазалық пен кіршіксіздіктің белгісі. Аққулардың есте сақтау қабілеті өте жақсы дамыған. Сол арқылы олар өздеріне жасалған жамандық пен жақсылықты үнемі ажырата алады. Көбіне ата аққу мен ұрғашы аққу өздерінің ұрпақтары үшін бірігіп ас іздейді. Жұмақ танаграсы. Бұл құстың екінші аты жеті түсті құс. Өн бойына ең әдемі түстерді жағып жаралған ерекше құс. Ормандарда тіршілік етеді. Мандаринка – ең әдемі үйрек. Басқа үйректерден сыртқы сұлулығымен ғана емес, өзгеше дауысымен де ерекшеленеді. Ширақ қимылдайтын сақ құс. Балықшы құс – жарқын түсті, тұмсықты, шағын құс. Екінші аты – ұшатын асыл тас. Балық аулағанды жаны сүйетіндіктен біз оны балықшы құс деп атаймыз. Ұсақ балықтардан бастап 6 сантиметрлік балықтардың да өте оңай ауланады. Көбіне жалғыздықты қалайтындықтан балықшы құс көзге түсе бермейді. Қоқиғаз – жер бетіндегі ең әдемі құстардың бірі. Негізгі бөлігі тропиктік және субтропиктік аймақтарда өмір сүреді. Қазақстанда қызғылт немесе кәдімгі қоқиғаз деп аталатын түрі кездеседі. Құстарда Ақмола облысы Қорғалжын қорығындағы үлкен теңіз көлінде байқауға болады. Олар наурыздың аяғында немесе сәуірдің басында 6 айға көлге қоныс аударып, қыркүйек қазан айларында оңтүстік елдерге қайтады. Қосылып отырған көрермендерге қайырлы таң, біздің келесіде мейманымыз келіп жетті. Сәлеметсіз бе, бізбен бірге Мағжан Шеризатов, гір көтеруден Қазақстан Республикасының спорт шебері. Қайырлы таң, қалыңыз қалай? Жақсы, өздеріңіз. Рахмет. Жақсымыз. Мағжан, біздің студиямызға келгеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Уақытыңызды бөліп, жалпы гір көтеру спортынан бұрын өзіңізбен жақынырақ таныс отырсақ, қай жақтың тумасы боласыз? Білім алатын жеріңіз жайында өзіңіз жайлы айтсаңыз. Мен Тарбағатай ауданы Басшы ауылының тумасымын. Гермен айналсам қазір. Жалпы гір спортына қалай келдіңіз? Қандай қызығушылық басталды? Енді көбінесе мысалы ауыл мен мақтарда жаңа айтып жатырмыз, біздің күреске барып жатып, боксқа барып жатып, өзіңіз бірден гірден бастадыңыз ба? Әлде басында күреске барып көрдіңіз ба? Герді, бізде ауылда гер, күрес сондайлар болды, бірақ мен герге бардым. 5-ші класстан бері. Сол 5-ші класстан бері әлі айналысып келе жатырмын гермен. Өзіңізге ұнай ма? Иә. Қанша жыл болды? 5-ші сыныптан 7-8 жыл болған шығар. 7-8 жыл болды. Тамаша.
енді бұл гір көтеру спорты шынымен өте бір ерекше спорт түрі деп айтамыз иә көптеген қазір енді бір нет бұрындар бір кенжелеп бір нетіп жатса қазіргі таңда қарасақ көптеген мына спорттық жарыстар өткізіліп жатады иә жаңағы әлемдік деңгейдегі мысалы иә тіпті қазір мына ас берсе де қуаныш той берсе де кәдімгі гір көтеруден үлкен үлкен жарыстар өткізіліп жатады соның өзі бұл бұқаралық сипат алғандығы белгілі секілді иә жалпы енді гір спортымен айналысып жүргеніңізге жаңа 7-8 жылдай болып қалды сол енді өзіңіздің ауылыңызда бастадыңыз кейіннен жаттығуды қайда жалғастырдыңыз жалпы қалай дайындалдыңыз деген секілді ауылда бастап осы қалаға оқуға келіп осы ағаларым әділ әбдіғалиев тимур мұшекенов сияқты ағаларыма келіп осы жақта дайындалдым содан дайындалып спорт шеберлігіне үміткер атағын қорғадым сосын республика чемпионы болдым одан кейін азия чемпионы болдым жасөспірімдер арасында әлем чемпионы болдым бірінші курста сол қазір сонда нешінші курс оқисыз қазір төртінші курс төртінші курс оқисыз иә сәрсен аманжолов атындағы университет дене шынықтыру және спорт иә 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 жалпы енді жаңа гір көтеру деп жатырмын жалпы енді сіздердің жарыстарыңыз қалай өтеді ол жаңағы бір салмаққа байланысты мысалы өзіңіздің салмағыңыз бар одан кейін әртүрлі салмақ дәрежесінде өнер көрсетесіздер ғой сіз мысалы қай салмақта шығасыз мен салмағым 70 бірақ өзім 63-ге шығамын салмақ қолайым салмақ қолайсыз 63 килограмм одан кейін қанша килограммдық нені көтеру керек гірді мысалы сонда мен 3 жыл болды 24 килограмм көтергенмін осы 2 жыл болды былтырдан бастап 32 үлкендер арасында ол уже жаңағы ересек адамдарда жаңа салмақ басқа сіздер жаңа белгілі бір жасқа дейін ғой оны енді қалай мысалы жаңағы 24 килограммды қалай уақытқа көтересіз жоқ санына ма ол ерді 10 минут береді сол 10 минут ішінде 10 минуттың ішінде кім көп көтереді сол жеңімпаз атанды енді өзіңіздің мысалы рекордыңыз деп айтайықшы қанша болды мен бірінші орын алу үшін 32 килограммен 92 ал 24 килограммен 2 қолмен 100 ал 1 қолмен 170 қандай кеңдік жаңа 1 қол 2 қол деген де бар иә сонда екі немеге бөлінеді екі түрде өтеді иә жарыс тамаша енді өте қызық иә бір қарап тұрсаң жаңағы енді бұл жерде жаңағы жүктеме көбінесе белге түседі иә негізі әлде белге аяққа бірақ түседі дайындық өте мықты болу керек дейсіз ғой енді өзіңіз күнделікті жаттығуға барасыз иә жаңағы мысалы белгілі бір күн тәртібі бар мысалы осындай уақытта жаттығуға бару керек тамақтануым дұрыс болу керек деген секілді сондай мәселелерге қаншалықты қарайсыздар жақсы қарау керек оның бәріне ерте жату керек сабаққа үлгеру керек кешке тренировкаға үлгеру керек бәріне үлгеріп істеу керек жақсы осы спорт түрімен айналысып жарақат алу мүмкін бе кирді ма жарақаттар болады бірақ көп анау немедегідей болмайды күрес анау немедегі сияқты бұл жаңағы техника шығар иә дұрыс көтеру техникасын бөлсем мен ойлаймын енді ешқандай бір білмеймін маған қазір беріп қойшы мен аяғыма құлатып аламын сізде техника жоқ ол кәсіби адамдар спортшыларда әрине мықты және де тағы бір несі бір қызығы маша мағжан бізде тек қана гір спорт емес сонымен қатар аударыспақпен айналысады ұлттық спорт түрі иә жалпы енді осы аударыспақ жөнінде де айтайықшы аударыспаққа деген қызығушылық қалай басталды аударыспақты қалай бастап көтіп жүрсіз енді аударыспақ енді мен кішкентай кезімнен ауылда атқа мініп өстім сол бәйгеге шаптым кішкентай кезімнен бастап көкпар тарттық сосын қалаға келген кезде осы бір ағаларым бар ауыл жақта солар жарыстар болып қаланың шетінде соларға қатысып жақсы немелер көрсетіп результат көрсетіп сөйтіп сөйтіп тартысып жүрміз ғой оның бәрі гирдің немесі шығар әсері бар әсері шығар сіз аударыспақтан спортшы болуға үміткер ма сондай бір неңіз бар еді спортшы айтып отырмын және өйткені жақында жаңағы осы зайсан ауданында өткен халықтық ойындарда жүлдегер атанған мағжан өз салмағында иә өте тамаша мінекей өте қызық дүние ғой енді аударыспақтан республикаға жолдама алғанмын былтыр бірақ
Гирмен чемпионат Азия, яки бір уақытта олды мен гир айтқам. Енді аны жақты әлем чемпионат, мына жақты қазақстан чемпионаты әлем таңда көріп болды. Мне кажется, вообще очень сложно переключиться с одного вида спорта на другой. Я просто халай писал, бір спортмен әнсөз, екін спортке ауысып кету, қиындық туындырмай ма, әлде? Қиындық туындырады негізі, бірақ үлгер көр қобан. Жәнде құлы. Жақ, үшті, мағжан андай, таза спортшылар сияқты қысқа нұсқа. Иә, иә. Конкретно жауап беріп отыр андай. Конкретно по делу. Иә, үлгер көр қойдеді болды енді, одан артық басқа қандай сұрақ қоямыз маған. Жалпы енді, жаңа айтып жатырсыз, дене шынықтыру мамандығын тәмамдайсыз, биыл жалпы болашақта, иә, мысалы осы спорт түрінен жаттықтырушы боласыз ба, әлде ұстаз боласыз ба, жалпы енді мысалы шәкірт тәрбиелеудің өзі қиын негізі, мысалы көп байқаймыз, мысалы мықты спортшылар көбінесе жақсы тренер бола алмауы да мүмкін, иә, негізі спортта. Ал негізі кей кездер керісінше спортта бір жақсы нәтиже көрсетпей жүрсе де, бірақ та жаңа тренер ретінде өте мықты болып кетеді кейбір адамдар. Жалпы өзіңіз осы болашақта ойыңыз қандай? Жаттықтырушы боласыз ба, жоқ? Бұйыртса енді осы жылы диплом алып жақсы болды. Көре жатырмыз. Тренер, мұғалім. Бұйырды тастап аударыспаққа кетіп қалып деген ондай жоқ па? Жоқ, ондай. Ол былай. Аударыспақ неме ғой? Хобби ма? Хобби. Хоббидің өзінде. Кімдердің хоббилері аударыспақ қандай күшті деген мысалы. Хоббидің өзінде спортшылардың үміткер. Ал болған ба, иә. Осындай хобби бізге керек. Жақсы, Мағжан, енді біздің студиямызға келгеніңізге үлкен алғыс білдіреміз. Өте тамаша сұхбат үшін менде әрине қалжың бар дегенмен де, иә, спортқа деген махаббаттың арқасында осындай жақсы нәтижелер көрсетіп отыр. Енді жалпы соңғы бір сауал болсын, мына спорт деп жатам, кір спортынан бір үлгі тұтар ағаларыңыз, бағыт-бағдар беруші адамдар бар ма, жалпы осындай адам мысалы? Кір спортынан ба? Мен ауылда кір спортынан бізде чемпион ағамыз болған, Ерзат Сақалов. Ерзат Сақалов әлем чемпионы, иә, біздің ауылдікі. Соған еліктеп өстік, одан кейін осы жаққа келіп, білмеймін, басқа ешкіммен естіген жоқпыз. Енді бәрібір де, иә, бір адам болу керек қой, енді жаңағы бастан соның бір осы адам сияқты болуым керек. Ертең енді, иә, өзіңізді мысалы сондай бір үлгі тұтар азаматқа айналуыңызға тілектестік білдіреміз. Ертең артынан Мағжанның артынан жаңағы еріп келдік деп, мықты мықты спортшылар, мықты мықты жаңа өзіңіз айтқандай жаттықтырушы шәкірттер шығады деген ойдамыз. Енді тек қана сәттілік, деніңіз сау болсын, мықты болыңыз, осындай жетістіктеріңіз көбейе берсін. Ал қымбатты көрерме, біз сіздермен тамаша бейнебаянға кезігіп берсек. Салып сенің байқамаймын, сүйемін депті сирек қайталаймын, қасымда жүрген соң биіктігіңді де көп байқамаймын. Соқтырса да қатал күндер ызғарын, қабағыңды маған мүлде бұзбадың. Жүзікпен емес біз, жүректерімізбен біргеміз жаным. Ханшайым амау, жүрегім менен ұшағымның иесі, шаңырағым мен жаттығымның киесі, ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесің. Ханшайым амау, бағымды менің жалғыз өзің еселер, бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде, сен кеше гөр. Басымды да өзің түрге сүйреген, ешбір адам мені сендей сүймеген. Тілегім сол ғана, өмірлік біздерді бөлмесін деген. Ханшайым амау, жүрегім менен ошағымның иесі, шаңырағым мен шаттығымның киесі, ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесім. Ханшайым амау, бағымды менің жалғыз өзің еселер, бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде. Ханшайым амау, жүрегім менен ұшағымның иесі, шаңырағым мен шаттығымның киесі, ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесім. Ханшайым амау, бағымды менің жалғыз өзің еселер, бағымның гүлі болып бақыт кеш.
шебер бағаңа жетпей жатса мегерген кезде сен кеше көр ла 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 Доброе утро, с вами программа «Алтай Таңы». Доброе утро всем тем, кто только просыпается и включает наш канал. Ну а у нас гость, здравствуйте, у нас Алексей Хлыстов, кандидат в мастера спорта по легкой атлетике. Да, здравствуйте. Как у вас дела, как настроение? Все супер. Угу. Спортивно с утра все хорошо, да? Да. Ага, прекрасно. Ну, как вы пришли к этому виду спорта? Мой физрук со школы меня привел в этот спорт. Там у нас проводились областные соревнования по легкой атлетике, и вот он меня как-то туда привел. Сколько вообще, вам лет было? 15. 15? Да, 15. Я поздно туда пришел. Относительно. Никогда не поздно. Я думаю, что заниматься спортом никогда не поздно, да? Да. Начать. Да. Есть такой спорт, в который нужно прийти позднее. Позднее. Да. Нужно уже как-то окрепнуть, повзрослеть. Ну вот, смотрите, легкая атлетика, это как бы такое, считается как бы общее, да, название? Вот что туда входит? Да, там бега, получается, прыжки и метание. И спортивная ходьба входит. И как можно все вот это вот успеть? Совместить? Ну вообще, когда ребенок, там, может, уже подросток приходит, на него смотрят, проводят тесты и уже определяют, в какое направление он пойдет. Может, ему чего-то не хватает для одного направления, он там пойдет бегать. Если ему скорости не хватает, ну, он пойдет либо прыгать, либо метать. Вот. А есть многоборцы, которые во всем хороши, но не настолько, чтобы участвовать в каком-то индивидуальном виде. И поэтому они выполняют все сразу. Но это, конечно, наверное, самое сложное. Ну, сразу все виды. Да, такие, да. Я так понимаю. Сразу все виды выполняют. Вы больше к чему? Метатель. Да, я когда пришел, ну, из-за роста, из-за, в принципе, телосложения, мне сразу сказали, что ну, бегать нет, наверное. Медленно немного. А потом, когда пометал немного, какие-то технические действия повыполнял, посмотрели, сказали, что ну да, можно будет пометать, посмотреть. Ну вот. И вот метаете, да, сколько? 5 лет не метаете. Метание же. А метаете, что там? Диски, да? Копье. А, копье. Ну, я начинал вообще со всего, там 4 вида, получается. Ядро, диск, молот и копье. И пока какого-то полного видения не было, куда я пойду, я делал все сразу. Но когда именно копье выделилось, мне оно больше тоже понравилось, мне его легче как-то было делать. И с тренером решили, что остановимся на копье, то что не будем распаляться на все вот эти виды, потому что надо все-таки на чем-то одном остановиться. Это же не многоборье. Да. Когда сказали про метание, я почему-то в первую очередь подумала вот про такой маленький желтый мячик, который этот теннис играешь, как большой школе, теннис. Который метает. Да, который мы метали просто в школе. Да, да, я почему-то подумала его, про него. Он не теннисный, его, конечно, метает. Он специальный, он поменьше, и он весит 150 грамм. А копье? Копье мужское, самое тяжелое, 800 грамм весит. Ничего себе. Соревнования проходят, получается, кто дальше метнет, да? А, да, да. Раньше вообще еще, ну, очень давно проводились. Нужно было в цель попадать, но потом отказались от этого. Да, ну решили вот просто на дальность. Мы как раз вот на уроках физкультуры, нам нужно было именно куда-то попасть. Ну, я думаю, если бы я увидела вас на улице, я бы подумала, что вы волейболист. Занимался раньше, да. А, вы занимаетесь волейболом? До легкой атлетики занимался, да. Люблю волейбол. Ну, для вас, наверное, сейчас как хобби, да, скорее всего? Да, да. Люблю
в любое время, где бы я ни был там. Если есть возможность поиграть, почему бы нет? Ну да, действительно. Очень люблю, в любом. Ну и вот метание, да? Метание копья, вообще развитие этого вида спорта в нашем регионе, в нашем городе, как оно развивается, да? Ну, очень даже хорошо, потому что вот у нас был манеж основной, а потом сделали еще пристройку. Там дорожки на 110 метров, то есть зимние чемпионаты можно полностью сертифицированные проводить. И к этой пристройке еще сделали поле метательское именно. Там сектор для молота, для диска и сектор, дорожка для копья. То есть очень хорошие условия у нас. Ну, наверное, самые лучшие условия, учитывая, что бесплатный вход. Можно хоть со скольки лет приходить, заниматься, много тренеров, много специальностей, все возможности есть. Просто приходите и тренируйтесь, почему нет? И достигайте высот. Ну а вот как выработать привычку, как говорится, чтобы там начал заниматься спортом? Вот как идти с этим до конца? Ну, наверное, чтобы выработать привычку, это должно нравиться. Все равно, когда тебе не нравится, там, опять, например, желание, спорт. Да? Желание, да. Я вот ходил на футбол. Мне не нравилось там, и компания не особо хорошая была. Ну, мне просто не нравилось, некомфортно было. И на тренировки я не ходил, потому что я приходил на остановку и думаю, ну, если через 5 минут маршрутка не приедет, я не поеду на тренировку. И поэтому я так не хотел, да. А если тебе спорт в целом затянул, там, тебе нравится компания, нравится атмосфера, нравится тренер. От тренера очень многое зависит, как он к тебе относится, какой подход, если он на тебя обращает внимание, работает с тобой, ты хочешь прийти на тренировку, там, ему доказать что-то, себе доказать, что ты можешь там. Вот, и отсюда уже, наверное, привычка вырабатывается, уже внутри собственное желание пойти на тренировку, просто потому что хочу. Не потому что надо, но это тоже, а потому что я уже хочу, это мое занятие, это мое любимое, это моя жизнь. Часть жизни. Это моя жизнь, да, все. Я иду по этому пути. Ну, на каких соревнованиях-то выступали вообще? Мировому? Ну вот у нас в Алмате каждый год летом проходит международный чемпионат Касанова. Вот медаль серебряная с него. Вот. И международный чемпионат, к нам приезжают со всех стран. И с Турции очень много ребят, с Китая. С Украины тоже ребята, с России приезжали, с Узбекистана очень много тоже спортсменов приезжает. Вот международный чемпионат. Потом в этом году я участвовал на открытом чемпионате Азии в Узбекистане, в Ташкенте он проходил тоже. Вот. Третье место где-то здесь. Вот так оно. Это прекрасно, да, вот так вот сидеть? Да. Вот это среди своих медалей найду. Да, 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 очень приятно на самом деле, да. Ну и ваш личный рекорд вообще есть, да, вот? Да. На сколько-то метров, и потом стараетесь перебить его. Да, да, да. На это в основном все тренировки направлены, там даже на тренировках есть такие моменты, когда нужно приблизиться к соревновательному моменту и посмотреть результат какой-то, может, на соревнованиях показать, но все равно результат на тренировке и результат на соревнованиях может отличаться, потому что на соревнованиях другая атмосфера. Там другие условия, там себе тренер не говорит то, что ну вот давай сейчас пару попыток сделаем и все, и закончим. Нет, там все 6 соревновательных попыток с тобой, в секторе находятся соперники твои, как бы ты с ними не общался, там друзья, не друзья, в секторе они соперники пока что. Судьи, время, тоже атмосфера, там люди смотрят, вот, и начинаются там, может, какие-нибудь ошибки и все. А на тренировке пришел спокойно, там, может, никого, кроме тренера, нету больше, и как-то спокойнее получается. И результат может быть больше от этого. А когда на соревнования приходишь, там, начинаешь, может, как-то мешкаться, переживать, что-то не то делать, что на тренировке делал, и из-за этого портится результат. Ну, это уже на психологическом уровне. То есть психологическая подготовка, это тоже важно? Очень. Это, наверное, ну, может, 50%. Если не больше влияет психологическая подготовка, работа с психологом именно там, может, в команде, может, какого-то частного психолога. Да, очень важно. Ну вот сейчас вы учитесь, да, это понимаете? Да. На каком курсе? Уже четвертый курс. Уже четвертый курс, да. И вот после получения уже диплома, получения образования, чем вы планируете заниматься? Вы, может быть, хотите стать тренером? Или у вас образование получается учитель, да?
Да. Физкультуры? Да, да, учитель физкультуры. Ага, или, может быть, хотите стать все-таки учителем физкультуры детям? Да, я думал, в целом мне ничего не мешает и стать учителем, и тренером. Угу. Можно же совмещать? Да, можно совмещать. Да. Просто, наверное, это больше зависит от моего дальнейшего успеха, чего я добьюсь в спорте. Угу. Просто ну, у меня серьезные планы, и если все далеко зайдет со спортом, не если, а зайдет, вопрос времени, то там уже будет стоять вопрос, куда идти тренером. Ну а вот мы, телезрители, могут узнать про ваши такие серьезные планы? Насчет работы? Насчет спорта. Самое, наверное, это главное подготовка к Олимпийским играм. Это, наверное, самое заветное у всех спортсменов. Все мечтают, ну, именно которые входят в Олимпийскую программу. Не все, конечно, виды спорта в нее входят, а все, кто входит, все, это даже не то, что мечта, потому что мечта – это то, что невоплотимо вообще, просто это помечтать можно, а здесь именно цель – это цель, которой ты идешь на протяжении всего пути. Там, может, когда ты пришел, ты еще не задумываешься об этом, а потом уже, когда начинаешь заниматься, появляются какие-то первые успехи, там уже появляется цель выступить на каких-то соревнованиях выше уровнем. Вот так поднимаешься, и потом думаешь, а почему? Я же могу выступить, чего мне не хватает? Нужно просто подготовиться. Да. Я вообще считаю, что цель – это уже и есть путь, так как ты уже поставил себе цель, и это значит, ты уже к ней идешь, значит, у тебя уже есть мысли о том, чтобы достичь этого. Совершенно верно, потому что жизнь без цели – это не жизнь. Потому что нужно поставить себе цель какую-то, идти к ней без... Ну, конечно, ты до нее дошел, не всю же жизнь идти к какой-то цели. Да. Дошел, все, выполнил, нужно какую-то новую цель ставить, чтобы, опять же, к ней стремиться. Угу. Там, купить что-нибудь себе или еще. Ну что ж, ну вам спасибо большое, что вы сегодня выделили для себя, для нас ваше драгоценное время. Может быть, какой-то совет дадите начинающим спортсменам? Наверное, не торопиться со своими выводами, потренироваться, поучаствовать на первых соревнованиях, на вторых даже, на третьих. Как-то привыкнуть, не сразу обрывать все, но после первых соревнований как-то что-то не получилось. Далеко не у всех все сразу получается. Поэтому... Ну что, Алексей, спасибо, что вы пришли к нам в студию, да. Мы желаем... Успехов, да, успехов в спорте. Достижения своих целей, да. Құрметті көрермен, біз әрмен қарай жалғастырамыз, аларыңызға кезекті бір айдарымыз ұсынамыз. Астанада мәнерлеп сырғанаудан Қазақстанның еңбек сіңірген спорт шебері Денис Тенді еске алуға арналған халықаралық турнир басталды. Додаға 28 елден 100-ге жуық спортшы бақ сынайды. Қатысушылар АҚШ, Испания, Израиль, Германия және оңтүстік Кореядан келген. Мәнерлеп сырғанаушы Денис Тен ел спорты тарихында өшпес із қалдырды. Ол аз уақытта Азия ойындарының жеңімпазы, әлем чемпионатының күміс және қола жүлдегері, олимпиаданың қола медалін иеленді. Бекзада өнердің хас шеберінің есімі әлем спортшыларының қатарында айтылады. Биыл турнир 5-ші рет өтіп жатыр. ICU ұйымының байқауды ұйымдастыруға рұқсат бергеніне қуаныштымыз. Бұл жолы біздің қатысушылардың саны көбейді. Мәнерлеп сырғанаушылар үшін керемет мүмкіндік. Жылдан жылға байқау халықаралық деңгейде танымал болып келе жатыр. Олимпиада жүлдегерінің даңқты жолын жалғастырғысы келетін жас өрендер қатары артқан. Денис Тен Мемориал Челлендж 2024 байқауына әлемнің түкпір-түкпірінен келген мәнерлеп сырғанаушылар аз емес. Бүгінгі турнирге сіз қанша күн дайындалдыңыз? Байқауға 2 ай дайындалдым. Бір ай бойы хореографиясын ойластырдық. Жалпы мәнерлеп сырғанаумен 10 жылдан бері айналысамын. Қазір Денис Теннің академиясында жаттығып жүрмін. Денистің композициясы алғаш рет олимпиада ойындарында көргем. Содан соң бұл спортқа қызығушылығым артты. Болашақта ол секілді жетістікке жеткім келеді.
Биыл АҚШ, Италия және Германия жарысқа алғаш рет қатысып отыр. Байқаудың бірінші кезеңінде жасөспірімдер мен ересектер сайысты. Олар жекелей сырғанау және еркін бағдарлама бойынша өнер көрсетті. Турнирге қатысу үшін арнайы Германиядан келдім. Сайысқа тыңғылықты дайындалдым. 2 жыл бойы әзірлеген арнайы қойылымым бар. Денистен Меморал челленджінде композициямды көрсеткеніме қуаныштымын. Сайысқа бірнеше апта дайындалдық. АҚШ-тан 5 спортшы келдік. Біз үшін бұл турнир керемет тәжірибе болды. Юниорлар қыздар арасында, юниорлар ұлдар арасында, үлкендер, ерлер арасында және де әйелдер арасында 21 спортшымыз қатысып жатыр. Қазіргі таңда бізде қазір юниор қыздар арасында қысқа бағдарламаларын көрсетіп жатыр. Қазір Анна Санникова деген спортшымыз Денистен академиясының шәкірті өте жақсы көрсеткіш көрсетті. Қазіргі таңда біздің мықты спортшыларымыз Михаил Шайдоров, Диас Жиренбаев, Рахат Бралин сияқты, София Самоделкина осындай мықты-мықты спортшылар шетелге шығып тұратын халықаралық деңгейге. Оларға үлкен сұраныс болып жатыр. Турнирде халықаралық деңгейдегі қазылар төрелік етеді. Сайыстың бүгінгі кезеңінде жұптар, әйелдер, жасөспірімдер мен ересектер арнайы әзірлеп келген жеке бағдарламаларын көрсетеді. Ал сенбі күні гала-концерт өтіп, жеңімпаздар марапатталады. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен болса, қайырлы таң. Сіздермен бірге Алтай арнасында Алтай таңы бағдарламасы. Бүгінгі біздің тақырып спорт, бақытқа бастар жол. Жалпы біз сіздермен бүгін спорт жайында, салауатты өмір салтын ұстану жайында әңгіме өрбітетін боламыз. Енді спорттың сан алуан түрі бар екендігін жаңа ғана біздің келген қонақтарға айтып жатыр, көрсетіп жатыр деген секілді. Сан алуан футболы бар, гір спорты бар, тіпті маша білмейтін слаломы деген және спортты көрдік деген секілді. Жалпы шынымен де көріп отырсыздар, жалпы біздің өңірде, біздің облыс орталығында Өскемен қаласында спорттың даму қарқыны өте жоғары, иә, спортшылар бар. Яғни бұның өзі халықтың, әсіресе жастардың спортқа ден қойғандығы көңіл қуантады. Өйткені елдің болашағы жастар болғаннан кейін олардың дені сау болғандығы, жаңағы салауатты өмір салтын ұстануы аса маңызды деп айтар едік. Мен өзім бар ғой, өзім мектебіндегі дене шынықтыру мұғалімін сондай айтқым келіп тұр. Бізде бір ағай бар да, қазір енді мектеп бітіріп кеттік, көрмегелі көп болды. Дәулет Нұрстем деген ағай, керемет бар ғой, біздің мектепте спортзалымыз өзі үлкен болмаса да, өзі тар, соның өзінде балаларды, кішкене ұлдарды күреске әкеліп, күреске тренировка істеп, дайындап, неше түрлі жарыстарға апарып әкеліп жүр. Балалар жүлделі орындар алып келіп жүр. Облыстық жарыс болсын, аудандық жарыс болсын, ешқашанда орынсыз келіп көрмеген. Осы алтын уақытын бөліп, кешке сағат нешеден, осы төрттен бастап, төрттен жетіге дейін ба, алтыға дейін ба, сондай тренировка жасап, балаларды дайындайды. Керемет. Өте тамаша. Жалпы енді бұндай негізі көптеген мына әлемдік деңгейдегі, енді әлемдік деңгейде дегенде, яғни біздің Қазақстанның әлемдік деңгейдегі аты шығып жүрген, атағы дүркіреп жүрген мықты-мықты спортшылар өте көп қой. Енді басым бөлігі ауылдық жерден шыққан ғой негізі. Көп жағдайда соның жаңағы ауылдың қара топырағын аунап деген секілді құртмайын жеп, етін жеп, сондай бір балалар көп нәрсені жақсы нәрсе көріп жүрсін. Иә, өйткені ол жерде енді мен айтар едім, сол ауылдық жердегі балаларды жақсы деңгейге көтеру үшін енді әрине қолдау керек секілді, иә, өйткені олардың потенциалы бар, болашағы бар, бірақ та көбісі жаңағы белгілі бір дәрежеде қолдау көрмегендіктен биік белестерге шыға алмай, жаңағы атағы шықпай жатып жататыны белгілі. Өйткені көбінесе мысалы бізде ауылдық жерлерде бокс, күрес қана, иә, ол басқа спорт түрлеріне келген кезде біз кенжелеп қалып жатамыз. Енді шын мәнісінде қазір ойлап қарасақ, мысалы бізде қай спортшылар мықты? Боксшыларымыз өте мықты, олимпиаданың барлығын жүлдемен, одан кейін палуандар
Күн күрес болсын, жүрдо күрес болсын, қандай күрес болсын болды. Енді басқа спорт түрлерін әрине жүлделіміз, бірақ та некен саяға, мысалы, велоспорттан сонау 2012-ден бастап, мысалы, ешкім жүлде алған жоқ Винокуровтан кейін, иә. Дәл сол секілді ауыр атлет, мысалышылырымыз, мысалы, тіпті енді біраз көңілге түсіріп айтатын нәрсе, олимпиадаға тіпті лицензия ала алмай қалды жолдама, мысалы, иә. Сол секілді ғой, яғни бұл дегеніміз әрине бокс пен күреске деген бір не емес, бірақ та басқа спорт түрлерінде қарқынды дамытуға болатындығының бір көрінісі де, оған сұраныс бар, бірақ та білмеймін, не жетіспейтіндігін, потенциал жетіспей ма, жоқ адамдардың бір қызығушылығы жоқ па деп айтамыз. Өйткені соның кесірінен бізде мына басқа спорт түрлерінің жаңағы есу слаломын білмей отырғанымыздың өзі негізі осы бір ақпарат жұмыстығының, үгіт насихат жұмыстығының аздығы деп білемін өз басым. Өйткені айналысатын адамдар бар, 10 адам болсын, 15 адам болсын, алдымен айналысып жүр, бірақ та атаға жаңа дүркіріп, ер жайханға мәлім деп айта алмаймыз. Бұның өзі де жаңағы осы спорт мәселесіндегі бір қатар проблеманың бір көрінісі секілді. Өзім бар ғой, енді мүмкін сенбейтін шығарсың, байқамайтын шығарсың, бірақ та менде спорттан... Мен спортшымын деп айтасың. Менде спорттан көп деген жетістіктерім бар мектеп кезінен. Өзім енді кішкене сыныптарда оқыған кезде шаңғымен айналысатынмын, шаңғымен неше түрлі жарыстарға барып жүлделі орындар алатынмын. Қол күрестен барып бірінші орын алып келгем, қол күрестен, иә, өзім енді байқамайтын шығарсың. Қол күрестен тұрдым, ұқсамай тұрсың. Ұқсамай тұрмын, иә. Содан кейін жүгіру, ұзындыққа секіруден, осы бүкіл осы айтқан нәрселердің бәрінен жарыстарға барып жүлделі орындар алатынмын. Екі жылдай волейболмен айналыстым, үшінші төртінші сыныпта есімде керемет, маған өте ұнайтын, бірақ та содан кейін басқа мектепке көшіп, басқа қалаға көшіп дегендей ауылға кетіп қалып, сол кезде қалай айтсам болады, возможность болмай, мүмкіндік болмай, сол спорт түрі де қалды, баспен сабаққа кіріп кеттік деп айтуға болады. Бірақ та қазір өте өкінемін. Адамда өзінің желаниясы болса деп айтамыз ғой, спорт зал жоқ болса да, қандай орын болса да, адам өзінің ұнайтын нәрсесін ешқашан тастамайды. Енді сол кезде өзім неге тастап кеттім білмеймін, бірақ та қазір өте өкінем. Енді бұл деген шыңғыға бір мотивация дейміз бе, жоқ, бір адам өзінің... Не түрткі болды білмеймін. Иә, өйткені спорт деген нәрсе енді айналысу керек дүние ғой негізі, қазіргі таңда кез келген адам үшін аса маңызды, иә, мысалы салауатты өмір салтын ұстану деп жатамыз. Біз көп нәрсені айтамыз, бірақ сол салауатты өмір салтына қатысты ең маңызды дүние осы спортқа көп көңіл бөле бермейміз, иә, әсіресе біздің бүгін енді айналысқан жаңа кәсіби тұрғанызғандар бар, көп адамдар қазір осы жұмыстың күйбеңгі тіршіліктің салдарынан бұл нәрсеге көп мән бере бермейді дегенмен де, бұл спорт бақытқа бастар жол деген тақырып бекерден бекер таңдалып отырған жоқ. Өйткені спортпен айналысып отырған адам әрқашан көңілі жүреді, көңілге сергек болады, дені сау болады ең бастысы, иә. Ал білеміз, денсаулық ол бірінші құнды байлық екендігі, сондықтан мен ойлаймын, бұл жерде спорттың неге бақытқа апаратындығын осыдан ақ түсінуге болатын секілді, денің сау адам әрқашан бақытты болады мен ойлаймын, иә. Шынымен де денің сау болса, қалтаңызда көктем жоқ болса да мен ойлаймын бақытты болып жүрдің секілді. Шынымен де солай ғой негізі, былай бір саналы ойға салып қарайтын болсақ, иә, кез келген адам өзінің бір шүкіршілігін, тәубесін деген дүниені ұмытпауымыз керек. Өйткені таңертең ұйқыдан аман есен тұрғандығымыз, 12 мүшеміздің саулығының өзі бұл үлкен бір бақыт, иә. Ал енді ол бақытты әрмен қарай ұзақ қылу үшін әрине сол салауатты өмір салты, спортпен айналысудың маңыздылығы, иә. Жалпы енді жаңа өзіңіз айтып, балалық шақтан спортпен айналысып отырмын, қазіргі таңда енді бір спортқа деген қызығушылық бар ма, жалпы айналысып? Иә, спортқа деген өзім күнде анандай айтамын да істемеймін. Ниетіңіз түзу ғой, иә. Айналысқым келеді. Осы волейбол десе бар ғой, волейбол десе жанымды беремін ше. Волейболмен айналысқым келеді. Содан кейін өзім конькіні үйренгім келіп жүр. Өте ұнайды. Конькиді? Коньки. Тебе алмайсыз ба? Тебе аламын, бірақ та жай жай ғой. Астанда мәнерлеп сырғанағыңыз келе ма? Иә. Өте ұнайды. Мен мысалы коньки қараған сайын кәдімгідей қызығамын ғой. Мүлдем. Мүлдем коньки тебе алмаймын. Үйрену керек. Білмеймін неге екенін, бірақ андай қызығушылықтың жоқтығынан ғой деймін. Өйткені мен андай қызық, мен бардым, бір екі рет барып көрдім. Былай енді
көресің бірақ кәдімгідей жаңағы елдерді мысалы бізде енді бір қуантатындығы бізде мына Өскемен қаласында өте тамаша ғой бұл коньки тебу деген кәдімгідей биік деңгейде ғой әдемі әдемі мұз айдындары қазір осы қыс мезгілінде құйылып қояды жастар үлкен кішісі бәрі сол жаққа ағылып жатады мысалы менде бірақ оған не жоқ қызығушылық жоқ мүлдем жаңағы жалпы қысқы спорт түрлеріне аса қатты бір нетпеймін ал енді жаңағы волейбол деп жатыр ғой осындай бір мектепте бір қызық дүние болған бізде біз мынандай ой волейбол ойнайсың ғой сонда енді мұғалімдерге қарсы ойнайтынбыз волейболды мектептің мұғалімдері енді ол жерде де дене шынықтыру пәнінің мұғалімдері бар басқа да мұғалімдер бар енді ер азаматтар көбінесе енді олар да спорттан екен саяқ емес жаңағы барлық содан біз мысалы біздің сынып болып бір волейбол командасын шығарамыз олар бірге шығарып соны ойнаймыз ана кісілермен енді ол кезде де жаңағы бір бәсеке болу керек қой соны айтамыз не ойнайды кім жеңілген мысалы команда жаңағы сусынын алып береді деп мысалы не кез келген нәрсе мысалы қандай сосын айтады соны жеңімпаз команда алады соны үнемі сондай бір анау азарт деп айтамыз ғой сондай нәрсемен кәдімгідей дене шынықтыру болса басында бізде андай бір қызығушылық болмайтын да бірақ кейіннен осы нәрсе пайда болғаннан кейін бәріміз волейбол ойнап сонда жақсы көріп сондай тіпті сөйтіп ойнайтынбыз бұның өзі мұғалімдердің енді бір жағынан енді ол кісілер мысалы енді олардың да жұмысы оларға да ауыр олар да қағаз толтырады бірақ сонда да бізбен мысалы енді мысалы алты сабақ болса жетінші сабаққа қалып олар сөйтетін давайте қазір ойнайық деп өздері де ұсыныстайды одан кейін анау неге кіріп алғаннан кейін бізде ол кісілерге барып ағай волейбол ойнамадық па деп андай сондай бір не бірақ олардың мен қазір ойлап қарасам олар бізді сол спортқа баулы мысалы көбісі жаңағы біз шығып аламыз да анда мында кетіп қаламыз ғой сабақтан шыққаннан кейін керісінше спортпен енді сіз одан ана волейбол ойнағаннан кейін шаршағаннан кейін тура үйге қайтасыз үйге барып ұйықтайсыз мысалы иә басқа ештеңеге зауқыңыз соқпайды сондықтан мен ойлаймын бұл да бір тәрбиенің құралы секілді спорт ал енді қымбатты көрермен біз сіздермен кезекті бір айдарымызды тамашаласақ әлемдегі ең танымал жылқы тұқымдары америкалық Quarter Horse тұқым 17-ші ғасырда таза құнды ағылшын және испан жылқыларын жергілікті тұқымдармен мысалы чикасо атты үнді жылқыларымен шағыстыру арқылы пайда болды қазір әлемде шамамен 3 миллион америкалық Quarter Horse бар бұл тұқымдағы жылқыларға қарапайым күтім қажет шөп дән береді жайылымдарда бағады дәм ретінде жеміс жидектер мен көкөністер береді ақалтеке жылқысы бұл орталық азияда шамамен 5000 жыл бұрын шығарылған ең ежелгі жылқы тұқымы биік сымбатты бұл жылқыларды көктегі аттар деп атайды ақалтеке жылқысы шабандоздарға арналған жылқы оны түрлі ат спортында пайдаланады оның ұзын арқасы шабандозға ыңғайлы бұл жылқылар биік және ерекше арық әрі өте жігерлі олар өте қызыққұмар және жұмысқа қабілетті бірақ дөрекілікті көтере алмайды араб жылқысы әлемдегі ең көне және ең әдемі жылқы тұқымдарының бірі оны желден жаратылған жылқы деп атайды бұл тұқым арабия түбегінің жергілікті жылқыларынан шыққан және біздің заманымызға дейінгі 3000-ші жылдары пайда болған күшті шыдамды және талғампаз араб жылқылары жабайы әрі күйгелек мінезге ие егер иесі онымен эмоционалды байланыс орнатса араб жылқысы оған адал қызмет етеді сыған арбалы жылқысы бұл тұқымды 15-ші ғасырда британия мен ирландияда сығандар шығарған тинкердің мінезі сабырлы байсалды және достыққа жақын бұл жылқылар оңай үйретіледі және шабантоздықпен арбамен жүруге қолайлы жарыстарда жарыс алдында тыныштандыру үшін бұл тұқымды әдетте темпераментті жылқылардың жанында орналастырады алайда өзі бұл тұқым шапшаң жарыстарға жарамайды өйткені салмақты және тез шаршайды морган жирен қара немесе күрең түсті сымбатты бәйге жылқысы тұқым иесі Джастин Морганның құрметіне аталған бұл тұқым жылқылары балалармен жақсы тіл табысады иесіне қуаныш сыйлауға дайын және тіпті бейтаныс адамдарды ұнатады тиісті күтім жасалса олар шамамен 30 жыл өмір сүреді
Құрметті көрермен, бағдарламамызды қарай жалғастырамыз. Сіздермен бірге Алтай арнасында Алтай таңы бағдарламасы. Бүгінгі біздің тақырып спорт, бақытқа бастар жол, жалпы спорт сауатты өмір салты жайында әңгімелесетін боламыз. Енді спорттың денсаулыққа пайдасы жайында енді оны бір айтпаса да түсінікті секілді, барлық адам біледі, барлығы көреді деген секілді. Енді құрметті көрермен, тағы бір жақсы дүние айтқым келіп отыр. Мына спорттың сан алуан түрі бар ғой, соның ішінде ұлттық спорт деген дүние бар, өте бір керемет дүние. Қазіргі таңда кең қанат шайып, сондай бір үркендеп дамып келе жатқанда көңіл қуантады. Сол ұлттық спорттың мына біз білетін құсбегілік деген бір түрі бар. Құсбегілік дейміз, аңға құс салу дейміз. Соның бір айқын дәлелі ретінде айтайық, бұл енді бізде жыл сайын өтетін дәстүрлі түрде өтетін шығыс салбырны фестивалі. Мінекей 10 қазанда бастау алды. Бүгін міне 11 ма? 14 қазанға дейін жалғасын табады шығыс салбырны. 2024 халықаралық фестивалі өтіп жатыр. Бозанбай ауылында, Олан ауданында аяпкерлер өте үлкен дүбірлі той. Енді халықаралық болғаннан кейін оған жаңағы Моңғолия деп жатырмыз, Қытай, Қырғыз Республикасы, Ресей Федерациясы, Мажарстаннан мықты-мықты жаңа құсбегілер келіп қатысатын болады. Шараны өте үлкен деңгейде осы Ұлан ауданы демеушілері бар, жалпы облыстық әкімдік бар, барлығы бірлесіп үлкен осындай ауқымды шара өткізіп жатыр. Осында айтқым келіп отыр, ақпарат ретінде біздің облыс тұрғындары үшін, облыс қонақтары үшін, жұртшылық үшін келіп жатқан міндетті түрде барыңыздар. Бозанбай ауылында өте үлкен той болып жатыр. Мінекей бүгін ашылу салтанаты болады. Одан кейін 12-сі, 13-сі, 14-сі күндер жаңағы сайыстар өтеді. 13-сі, 14-сі сол енді қорытынды күндер болады. Жалпы енді ұлттық өнерді насихаттайтын үлкен фестиваль деп жатырмын. Жаңағы Бозанбай ауылында осы Байкөтөбеде 20 киіз үй тігіледі екен. Сол жерде жүрген адамдарға барлығына арнап деген секілді. Және де бір ерекшелігі биылғы сайыста 80 бүркіт пен 30 сұңқар және 30 тазы додаға түседі екен. Осындай сандар да бар. Сондықтан міндетті түрде ұлттық спортқа қызығушылық танытатын, жалпы қызығушылық танытпаса да барып көріп қолдау білдіремін дейтін, оның дамуына өзінің үлесін қосамын дейтін жандар болса, мархабат, барыңыздар, көріңіздер, міндетті түрде. Енді бір ерекшелік жаңағы бүгін ертең жұмыс күндері болса, жаңағы сенбі, жексенбі күндері ол демалыс күндері де болады. Жаңағы арнайы автобустар шығады қаладан, осы біздің автобекет деп айтамыз ғой жаңағы. Өскемен қаласында сол жерден сағат 9-да және 10-да сол кәдімгі сол Бозанбайға дейін алып баратын автобустар жүріп өтеді. Оны да біліп жүріңіздер дегіміз керек. Және де қайтар уақытында сол 3-4 кезінде қайтады. Енді қайтамын деушілерге дегенім ғой, мен көрдім, билет бағасы 200 теңге, қымбат емес. Қандай керемет. Иә, бір кісі адам өте тамаша. Сондықтан бұл тақырыпты қазір қымбат көрермен жалғастырамыз. Дәл қазір назарларыңызға бүгінгі күнге арналған атаулы күндер күнтізбесін ұсынамыз. Қайырлы таң көрермен, сіздермен мен Мадина Болатханова. Күндізбеде 11 қазан. Бүгін бүкіл әлемдік жұмыртқа күні. Әлемдегі жұмыртқа, омлет, пісірмей қуырылған жұмыртқа сүйер қауымның барлығы жыл сайын сүйікті тағамдарын күнін қазанның 2-ші жұмасында атап өтеді. Таңғаларлық ештеңесі жоқ, себебі жұмыртқа деген ең әмбебап тағам, ол барлық елдердің асханасында үлкен танымалдыққа ие болып отыр. Әлем бойынша ең көп жұмыртқаны пайдаланатын ел Жапония. Күншығыс елінде әрбір адам орташа есеппен күніне бір жұмыртқа жейді екен. Тіпті жапондықтар тамаго-тамаго деп аталатын да ән бар. Ал америкалықтар жыл сайын омлет күнін атау өту арқылы жұмыртқаға деген үлкен құрмет көрсетіп отыр. Осымен бүгінгі атаулы күндер айдары аяқталды. Келесі атаулы күнде көріскенше. Құрметті көрермен, бағдарламамызды қарай жалғастырамыз. Мінекей спорт тақырыбына келіп жатыр. Жалпы жаңағы шығыс салбырын дедік қой, осы үлкен дүбірлі дода. Міндетті түрде барыңыздар, қатысыңыздар, көріңіздер. Халықаралық фестиваль өте қызықты деп ойлаймын. Ұлттық орнына насихаттаушыларға жалпы көнені жаңғырту деген дүние бар ғой. Бізде қазіргі таңда енді басқа спорт түрлерімен қатар осы өзіміздің мына бойымызда бар, ата бабада мұра болып қалған осындай әдемі спорт түрлерінде ұмытпауымыз керек. Әрине бұл кезіндегі сол бір аңшылық кәсіппен байланысты дүние болғанмен бүгінгі таңда ол осындай бір спорттық сипатқа ауысып кеткендігі белгілі. Дегенмен де енді мұның өзі қажет секілді, өйткені сол нәрсенің ұмыт болып қалмау үшін ол жылдағы түрде өткізілуі керек. Мінекей сол жаңағы шығыс салбырын фестивалі үнемі өткізіліп тұрады. Қателеспесем 4-25 жыл ғой деймін жаңағы өтіп жатқандығы. Өте тамаша. Енді тіпті мына мамандардың болжауынша осы фестиваль аясында 5000-ға жуық турист келеді екен.
Өте тамаша мен оны бесінің ғажуып адам. Біздің туристік әлеует үшін өте көп. Өте көп. Өте көп, енді бұл дегеніміз... Статистикамыз көтеріп. Да, біртіндеп жаңағы жақсы деңгейге көтерілудің дүниесі ғой. Енді халықаралық фестиваль деп жатырмын, жаңағы мысалы айттық қой. Ресей, Қырғызстан, Венгриядан келіп жатыр мысалы мықты-мықты бүркітшілер. Яғни олардың қызығушылығы бар ертең. Бұл бір жарнаманың түрі деп ойлаймын мен өз басым, иә? Өйткені олар қатысады, көрсетеді ертең басқа елдерге шығып содан енді қазақта тамаша сөз бар, 30 тістен шыққан сөз 30 руға тарайды, дәл сол секілді. Ертең венгриялықтар басқа біреуге айтады, тағы-тағы сөйтіп-сөйтіп, бұл дүниеге сұраныс артады. Жаңағы біздің ұлттық ойынымыз, ұлттық дәстүріміз, мен ойлаймын, халыққа бүкіл төрткүл дүниеге паш етіледі. Сондықтан ешқандай бір қалыс қалып одан нетудің қажеті жоқ. Керісінше барыңыздар, қолдаңыздар. Мысалы біз өзіміз жоспарлап отырмыз, осы сенбіде сол жақтан табыламыз деп. Енді әрине жылы жақсы киініп алған да дұрыс, өйткені бәрібір де қаланың сырты болғаннан кейін енді ауа райы қалай болады тағыдай. Бірақ енді ұйымдастырушылар барлығын жаңағы ойдағыдай болады, жаңағы киіз үйлер қойып, жаңағы ешқандай проблема болмайды жаңағы деген секілді. Ең мен ойлаймын, бұл қызық қой, барып көру керек. Ол да бір той, ол да бір думан, ол да бір қуаныш. Ол да бір жақсы әдемі дүние. Ал енді қымбатты көрермен, назарларыңызға тамаша әуезден ұсынамыз. Жордым, елімде қалдым, жаспадым, қасағым жайлы, көгінде
келесі кездескенше, құрметті көрермендеріміз, аман сау болыңыздар. Рахмет көрермен, бүгін тек қана жақсылыққа, жағымды жаңалықтарға толы болсын. Келесі кездескенше, амандықта жүздесейік.